шапағат да, подкаст ассалаумағалейкумаалейкум ассалам құрметті ағайын бауырлар біздің подкастқа қош келдіңіздер бұл енді екінші номер деп біз белгіледік себебі Ә, жалпы үлкендерден кейін ә, алтеке үлкендер батасын алып бастадыңыз бастадңызғ ә, батасын алып бастадық та иә содан кейін өздеріңіз шақыру ниет болды жалпы қош келдіңіздер рахмет рахмет атырау облысының бас имамы уөкіл имамы алтынбек тұсқан ұлы рахмет және бізмен досым бауырым өнердегі жігіттер тобының әншісі ердос қанаев қош келдің сенде сен де берейін жалпы өмірде солай сөйлесеміз ғой не ыыы кәдімгі уақытыңды бөліп жұмыс қазір қайнап жатыр ғой білемін алматыда сонда да келіп бізді поддерживать етіп рахмет қолдап сізге де рахмет уақытыңызды бөліп қазір енді мәулет айы ыы қасиетті айлар кіріп жатыр жалпы тақырып подкастта нақты бір не тақырып қоймаймыз алтеке жалпы әртүрлі тақырыпта сөйлесеміз мхыыы еркін иә біреулер айтады ғой жаңағы р тарыпбірқашан бір ы михрабты айтады ғой шәй үстіндегі әңгіме деген сияқты сондай жақсы аты бар шәй үстіндегі әңгіме ыыы ә, сізді сұрақпен жойтып аудармаймыз бейресми қазір формат сондай қандай сұрақ болса жауап береңіз иә yeah, формат сондай болып кетті қазір иә халыққа сол қызық сіздің ә, сізді и так былай біледі ғой жаңағыдай сіз ресми шығып жүрсіз ресми сұрақтар бұл жерде енді жалпы өзіңізді басқа жақтан көрсетсеңіз олдажа үйде қандайсыз деген сияқты ғой сондай сұрақтар жалпы арасына қоямын бірақ оны бастамас бұрын ыы мәулет айынан бастайық енді қасиетті ай кіріп жатыр ыыы ә, пайғамбарымыздың алейхи уааламның туған айы жалпы ә, осының шарапаты туралы фадлеті туралы фазилет дейді иә қазақшалайық абзалдығы иә иә абзалдығын қандай пайда береді ол бізге маңыздылығын ерекшелігін. орнын деген сияқты сол туралы сөйлесейік болдыс сөйлесейік енді алла жоқ бірінші бірінші біздің подкаст несін өзіңіз дұрыстап таныстырып кетсеңіз қай жақтан тудыңыз қайда тудыңыз ііы жаңағы отбасы жалпы мына ислам дініне мына ислам именно қалай тек қана намазғаклзай иә намазға жалпы білім туралы қайдан білім алдыңыз соны мысалы оны көбі біле бермейді мен мысалы мағлұмат таба алмаймын кейде бар ғой солай ма жақсы онда бисмилля альхамдулиллах уассалраслла ең әуелі мына ыы бүгінгі отырысымызды алла тағала берекелі етсін дейміз Ә, және ә, дің ішінен арнайы ашылып отырған осы подкастымыз алла құтты етсін әмин қаншама осы жерден ә, салиқалы әңгімелердің өріп шығып жастарымыздың иманды ибалы болып өсуіне үлкен септігін тигізсін деп тілеймін иншалла әми бұндай студиялар өте қазір қажет керек өйткені заманның ақысы соған апара жатыр көбі қазір әлеуметтік желіде Босын, босын. Жақсы болсын үлкені болсын сондықтан әлеуметтік желіні жақсы нәрсемен ақпараттандырса, соншалықты адамға пайда әкеледі ең ар жағы бұның адамның ға, адам елі болып қалыптасуына елдің ел болып қалыптасуына үлкен септігін тигізетін әңгімелер ғой сондықтан ға, баршаңызға құтты болсын дейміз берекетті болсын дейміз сонымен қатар енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи васаламның қазір мәуліт айы мәуліт айы баршамызға мүбарак болсын әи осы айда пайғамбарымызға жақындата да түсетін аллаң разы болатын амалдарды көптеп жасауымызды көптеп салауат айтуымызды алла нәсіп етсін әмин өзімізге келетін болсақ жалпы мен әкемнің аты отызхан өзімнің аты алтынбек ақмола облысы ақкөл ауданы қана елді мекеніненміз Mm -hmm. сол жерде оқыдық сол жерде өстік өндік сол жерде медресені біздер мына мектептің қабырғасында бірге оқыдық 93 тоқсан жылдары со негізі 11 бір бастап ораза ұстап алланың қалауымен 12 екі бастап бәлиғат жасында намазымды бастағанр mm -hmm. енді алла тағала пешенемізге солай тағдырымызға жазып қойғаннан кейін сол саламен келе жатырмыз он үш жасымда жаназа шығарыппын ең біріншіә он үш жасымда он үш жаста жаназа шығарған әкеңіз жалпы осы ә. әкеміз енді ба? анамыз бұл дін саласынан алыстау бұған келуіме себепші болған құдамыз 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 иә бір құдамыз ә. бар еді азатхан деген қазір де бар әрине ұзақ ғұмыр берсін ол кісіге ол кісі келіп осындай медресе ашылып жатар балаларыңызға беруге болады деген сияқты сол негізгі себепші болған одан қала берді әкем сол құдағымыздың сөзін қуаттап ауылдың директорыне айтып мына қай медресеге берсек болады деп сұраған кезде осы біздің жанымызда сілеті деген аудан бар еді сол ауданда медресе ашылып жатыр екен қаласа сол жерге апарайық ал енді мынау бұрынғы астананың орны ақмола ғой ақмолада да мешіттің жанында бір медресе ашып жатыр қаласа сол жерге апарайық біз соған көмектесуге дайынбыз деді ғой ауылдың директоры сөйтіп алланың қалауымен біздер жақын жерге әке шешеміз келіп тұрғанға да ыңғайлы болады деп алпыс шақырым жердегі слеті деген ауданға яғни медресеге апарып бізді кіргізген Үм. мектептің қабырғасында жүріп медресені бірге оқыдым яғни сол медреседе оқып жүрген кезде біздер балалармен бірге жаназаға баратын едік қой соның бір күні он үш жасымда ұстазымыз алтынбекті іздеп жатыр деді бір жаназаға барған кезде бір ауылдың сол ауданның бір молда болған ақсақалы қайтқан сон ойбай сен жаназа шығарасың деп шәкірттерім дос молда тапшы ғой енді ол кезде иә молда тапшы сосын кейін біздер енді он үш жаста енді жасқа жеткенбіз ғой сосан кейін болады, ой, yeah, yeah. Ойымызда таза болады ғой ойымыз да таза жүрегіміз де таза ештеме ойламаймыз тек қалай үйретті солай шығарып береміз ғой содан mm -hmm. кейін де болар ұстазымыз шәкірт шығарсын деді ма ана кісінің жаназасын шығару маған нәсіп болды он үш жасымда сөйтіп жаназа шығардым он төрт он бес жастарда мынау адамдардың сүйекке түсіп жүрдік адамдарды адамарды арулап жаңағы шығарып тастап рте аер ррал иә он алты жасымда тоғызыншы класста мен даруылап, ме имам болдым ә, ауылда мешіт ашып ыы сол жерде алланың қалауымен жаңағы үлкені бар кішісі бар барлығын тарту арқылы оларға сабақ беру арқылы әрі он он бірінші класты оқу мен қатар имам ғым. болып жұмыс жасадым сөйтіп ә, 2001 жылы 5 жыл қызмет атқарғаннан кейін ойбай мына ауылда жүре берген болмайды оқу керек түсіндіңіз иә yeah, арабша үйрену керек ә, жан жақты өзіміздің білімімізді жетілдіру керек деген бір ой келді себебі ә, біз жап жас анау ә, сырттан келген адамдар айтады едын жап жас бала ол кезде енді де молда дегенде көз алдына үлкен қарт адамдар үлкен адамдар ғой иә солай болды ана мына бала жап жас болып, болып несі молда ауылда осылай қалама, ма оқымайсың ба деген ойлар салып жүрді бірақ оқысам мен не оқимын оқысам мын жаңағы құранды арабшадан қазақшаға түсінді оқиын білейін деген мақсатта өзім ой түйіп жүрдім бір ә, күні ыыы айттым осы мен оқуға барғым келеді соның қаражатын қандай бір жағдайда өтеп бере аласыз ба деп едім ол кезде бидай ғана егеді ал совхозда бір ондай қаражат тұратындай жағдай жоқ еді бірақ бидай өссе ғана саған мүмкіншілік бар өспей қалса маусым маусым маусымдық ыы былай айтқанда мүмкіншіліктер сөйтіп жүрген кезде алланың қалауымен екі мың бірінші жылы университеті ашылды білесіздер алматы қаласында ислам өркениет деген газет болды ғой иә иә сол газетті алып отырсам ойбай алматы қаласында нұр мұбарак университеті ашылып жатыр ол жерге арабтар келіп сабақ беріп жатыр үлкен доктор профессор ғалымдар екен деген кезде мен алдында оның алдында мынау астана қаласында евразия университетінде араб факультет факультеті ашылған еді бір жыл ма екі жыл ә, ма жабылып қалды соған түсемін деп дайындалып жатқан едім ананы көрген кезде ы қуанғаннан ауылдың жаңағы басшысына барып ойбай мынау алматыға кетуім керек деді сосын ол кісі айтқан сөз бар ғой енді уәде берген барып оқимын біреу адам тастап кетті сосын кете бер деді орныма өзіммен бірге оқыған ағам бар еді медреседе оқыған ол ана семейдің ары жағында күршатов жақта бөтене деген ауылда имам еді соны оған айтып көндіріп оны алып келіп орныма қойып неге алматыға оқуға аттанып кеттім оқуға аттанғаным қызық осы жерде бір алланың шеберлігін алланың барлығына бір дәлел деп те айта көп нәрсе ғой дәлел дейін. мен өз өмірімдегі алланың барлығына бір ерекше қолға, қолдау көрсететіндігіне көзім жеткен жайттарды айта кетейін мен сол алматыны қойып астананың өзіне ө, көп бармаған адам едім ауылдан шықпайсың ауылда, ауылда иман болды дегеннен кейін мал бағасың тағы басқа деген ауылдың тіршілігі белгілі ғой сонымен жүре бересің сөйтіп алматыға түсемін деген кезде ә, алматыға шығып билет алып поездге кетемін деп әке шешем қарсы болды бірақ енді оған қараған біз білім жолына кетуім керек болды мүмкіншілік бәрі туып тұр ы ә, басшы қолдап тұр ауылдың төлеп беруді сөйтіп шығамын деп тұрған кезде бір ауылда көршіміз келіп тұр бізде құдық бар еді су алатын көп жерде жоқ ұу су шығатын жер бізде кі үш ақ соның бірі біздің үйде бір көршім келді да ойбай молдеке сіз енді ауылда сіз, сіз сөз жатпайды ғой ыыы оқуға кетіп бара жатыр екенсіз алматыға қайда барасыз деді ойбай нұрмұмарак деген университет ашылы сол жерде жатақхана бәрі бар екен сонда барып жатамын е ә, ол егер болмай қалса не істейсің деді мен айттым жоқ ана газетте бәрі бар деп айтылған жазылған бірақ өзім алматыны көрмеген адаммын ол жақта бір белгілі туысымыз да жоқ былай айтқанда бара қояды дейді жаңағы газет бойынша сеніп кетіп бара жатырмын ғой сосын тұрды айтты мына бір қағазды берейін саған сол қағазды алды қандай бір жағдай далаға алып қойып жатсаң соған менің туған қарындасым анау қаскелең деген жерде тұрады соған бара қоясың деді да мм со жарайды ала салайын дедім да ол қаскелеңге кім барып жүреді дедім де қалтама сала салдым сөйтіп ертеңінде билет алып вобщем не керек пойездбен кеттім алматыға бірінші вокзалға барған кезде ой келді ғой мә мен қайда келемін барамын кеш кеш болды мхм амырт жабылып бара жатыр анау жатақхана қайда иә оған кім бізді апарады өзім ауылдан шығып көрмеген адаммын басында тақиям бар жаңағы ауылдың молдасы сөйтіп ойға енді шомылып кіре бастаған кезде көрші вагоннан бір ақсақал әңгіме айта бастадай ма ойбай мен қаскелең деген жерде тұрамын деп апаларға сосынс иә жүгірдім ғой ана да, атаға ассалаумағалейкум ата ойбай сіз қаскелеңде тұрады екенсіз маған қаскелеңге бару керек қаскелеңге апара аласыз апарам балам ол кезде сотовый да жоқ қой сотовый телефон да жоқ қой ол кезде ана бірінші вокзалға барғанда көрдіңіз ба и yeah, yeah. әңгіме ана жерде жүріп жатыр yeah, yeah. екінші вокзалдан түсуім керек маған айтты бойынша сөйтіп екінші вокзалдан түстім ана атамен еріп алған қаскелеңге апарды қаскелеңге апарды бір таксист тады да жаңағы адресін көрсеттім апарып тастады қарындасының үйіне бармаймын деген қарындасының үйінен бірақ шықтым енді бұл кездейсоқ емес қойәрине mm -hmm. әрине кездейсоқ емес жаңағы адамның аяғасынан жолы жолығуы mm -hmm. мына қаскелеңге апарып тастауы көршінің келіп соны бере қоюы мысалы бір күн қалған кезде мұның бәрі жай емес алланың планы дұрыс айтасыз алла жолды ашайын десе ашады екен да кез келген нәрсені себепші шығып беріп қояды екен дұрыс дұрыс сөйтіп алланың қалауымен ыыы жаңағы қаскелеңге барып ол кісілер өте бір жақсы адамдар қазір араласып тұрамын содан екінші күні жаңағы мешітке жанындағы орталық мешіттің жанына алматыға әкеліп тастады садуақас қари деген кісіні білесіздер сол кісі құжат қабылдап жатыр екен соған құжатын беріп енді жатақхана қайда десем жатақхана біткен жоқ дейді ғой мхм жатақхана да жоқ даже нұр университетінің негізгі ғимараты бітпеген ғой әлі күзде бітеді дейді ішіндегі де жөндеулері ойбай далада қалып қойып жаздаппын ананықы егер ана ата келмесе көрші келмесе да, вокзалда жатасың ба қайда жатасың енді бір жерде күнелтесің ғой енді бірақ дегенмен де қайтып кетуіңіз де мүмкін еді мүмкін қайтып кетуіңіз де мүмкін алла біледі ен ә, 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 ә. ол кезде жағдай ол қазіргідей емес со содан кейін алланың қалауымен жаңағы нұрмүбаракке оыы түстім Ала, содан нұрмак ә, алғашқы түлектер иә алғашқы түлег екі мың бірінші жылы сөйтіп екі мың бірінші жылы нұрмүбаракта оқыдым ыыы ә, одан кейін бір жақында жақсы бір жағдай болған мхм нұрмбарк үшінші курсына келген кезде м ә, үшінші курсты бітірген кезде енді бір үлкен әңгіме енді ыы ә, мына біреу сенсе біреу сенбес пайғамбарымыз саллаллахуалейхиасаламды ыыы ә, алланың қалауымен көру деген нәрсе болды да сол кезде ғырсын, мен айтайын де да? иә сол кезде айтайын дегенім сол түсте қалай көрсең түсімде сол түсім өңімде болды ғой үшінші курстан кейін ыыы ә, мына саудияның королі шақыру болатын еді қажылыққа иә yeah, иә yeah, иә yeah. иә yeah, сондай бір шақыруға ілігіп алла нәсіп қылып бардым түсінде сонда жаңағы пайғамбар әбубәкір омарды көрген болсам ә, бір екі ай өткеннен кейін тура ананы сосын өңінде көріп тұрмын ғой сіз пайғаб сахабаларды көріп тұрсыз үшеуідебіргырғанкөрге жоқ әбубәкір омар бар сосан кейін төртінші мен отырғандай көргем да енді бұл енді үлкен не ііы ә, жаңағы түстегі болған оқиға ыыы ә, бірақ соны айтайын дегенім қалтамда бір тиын жоқ да студентпін ғой енді нұрмарат кароль шақырумен тегін барып тұрдық тегін барып тұрдық сосан кейін жаңағы қалтамызда жүз ақ доллар болды ол жүз долларға тек сыйлық мыйлық алдық та ал енді ол жақта қаражат керек болған жоқ қонақ үй де басқасы даәгі алды жүріп қажылығымызды жасадық одан кейін жаңағы мәдинаға барған кезде қарасаңыз пайғамбар жатыр әбу бәкір жатыр омар yeah, yeah, yeah. жатыр ғой yeah, yeah, yeah. ал енді түсте сол үшеуін көрсетіп тұр ғой осыман мен әлиді көрсеткен жоқ қой yeah, yeah. мына алланың тағы бір шеберлігі да кереметтігі oh. сөйтіп жолдар ашылып одан кей, бетіріп, кейін нұрмүбарагімізді бітіріп екі мың бестен кейін мысырға кеттім мысырда сол жақта араб тілімізді жетілдіріп курстар оқыдық ол жерде докторантура ма не болды ол жерде бірінші мен араб тілін жетілдіруге бардымдегниә одан кейін екінші жылы әл асқар университетінің диаса хассасына да кіріп қойған едім сол жерде қосымша оқып жүрген кезде магистратураға да түстім нұрмубарактың дипломымен сөйтіп магистратураның негізгі оқуын бітіруге нәсіп болды ға. келіп сосын нұрмұбаракта диссертациямды қорғадым магистрлық оны 2009 мың тоғызыншы жылы қорғадымсөйтіп екі мың бері қазақстан мұсылмандар діни басқармасында жұмыс істедім әртүрлі бөлімдерде меңгеруші баыиә иә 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 одан кейін барып алланың қалауымен екі жыл бұрын осы атырауға келдім қысқаша айтқанда осылай рахмет өте керемет машалла тура бүгін екі жыл толып отыр машалла құтты болсын ә алла разы болсынм қысқаша айтылған осылай енді ә Құш бәрекелді өте керемет әдіәсерлі нелер жаңағы ә. түс туралы айтып ватырсыз ғой машалла иә қалай иә керемет енді ә, ердос аға қош келдіңіз рахмет енді өзіңізді иә сізді енді бәрі өнер адамы ретінде таниды ғой таныстырып кетіңіз сіз қайда оқыдыңыз енді ә. өнер адам қақта оқиды деп жалпы енді мен туған жерім оңтүстік қазақстан облысы бұрынғы қазіргі түркістан облысы мхмсалы ордабасы ауданы мынау жылағым келіп кетті кішіне бар ғой ә, шынымды айтайын бар ғой иә пайғамбарымызд үсн кекәдімгі дірілдеп кеттім да ана үш жүздің басын қосқан ордабасы дейді ғой тарихта күлтөбе сол жерде сол ордабастаудан дүниеге келген. сексен төртінші жылы мың тоғыз жүз сексен төртінші жылы сен қай жылы құрдас екеуміз екеуміз сол сексен жылы дүние есігін ашқанбыз алланың қалауымен ііі ә, сол мектеп қабырғасын сол жақта бітірдік университетті со шымкент қаласында мұхтар әуезов атындағы оңыстс қазақстан мемлекеттік университеті бар сол жерде оқыдық кейін енді жігіттер тобын жалпы топ болып құрылып алматыға келіп сол жалпы өнер содан бастап өзіммен біргеміз ғой енді ө ә, біз бірге бастағанбыз ә, іыі сол екі мың үшінші жылы жаңаы өзіңіз айтпақшы арман қуып өнер қуып келгенде алматыға мен сол үйде тұрдым ғой үйдің қай үй екен анау маркодағы номері в общем бірдеңе он бес дейікші сол он бесінші үйде тұрып жатырмын ғой мен соңғы подъезде бес болса бесінші подъезд болса төртінші подъезде жігіттер тұрады ғой жігіттер бірге тұрады мала келеді бұлар да кәдімгі екі сумкамен алматыда иә алматыда бір үйде тек подъезіміз бөлек болды солай содан бері ук мың үштен бері жалпы енді содан кейін сол жігіттер тобы құрылып елдің алдына екі мың бесінші жылдан бастап шыға бастадықжә клиптер түсіріп ыыы сол күнге әлі қазір биыл он сегіз жыл болды жігіттер тоб жүріп жатқанымыза иә жалпы қысқаша мағына осыен ә, жалпы енді ған. Ған, намазға қалай келдің сол туралы айтып кет мен енді не себепкер болды не себепт намаз оқисыз ба деп намаз оқисың ба сен дейсі енді мен осы жүрген жерде айті айтып жүремін да алтыий аға қараңыз мынандай жағдай болды мен бейбіттен сұрасам бейбіттен сұрасам бұл бейбіт екі мың жеті дейді а екі мың алты ма екі жеті ма мен әлі есімде екі мың алты мы екі мың жеті екі мың алтыдан ғой декабрьде ғойиә бейбіт қажылыққа умра сапарына кетіп бара жатты мхм біз енді араласамыз дос баур екі мың жетдееі мың алтыдаалтдак мың алы декабрь декабр, декабр. мен әлі есімде жұма күні тұғын жұма күні бейбіт умра сапарына шығарып салып жатымын сол кезде мен бейбітке бейбіт міне бейбіт мен мен үшін тарихи мен, тарих мен бүгіннен бастап алланың қалауымен намаз бастадым деп сонда мен қазір қарасам екі мың алты немесе екі мың жетіде алфиә мен сол кезде кейін қазір ойланып қараймын ғой иә или кішкене мына жаққа тұрып айтсам болады жалпы қазір мысалы үшін алтынбек ағамызда енді қарап тұрсаң енді тегі жалпы бәрі машалла болып тұр ғой сонда бұл кісі жаңағы ы балиғат жасына толғаннан бастап намаз оқыған да жоқ қазасы жоқ та субханалла енді мен қазір өзім жалпы кейде бәрі ойланасың ғой енді алла тағаланың бізге нығметті осы иман нығметін альхамдулилла аллаға шүкір нәсіп етті бірақ біз сәл кешігіп қалдық та балиғат жасынан енді алладан кешірім сұраймыз сонда бірақ сол әлі есімде сол бейбіт ол кезде умра сапарына кетіп бара да мен сол күні ғында... қажылық қажылық кішірейтпе дейсі ғой деңгейімді кішірейтпе дейсіз ғой мен сол кезде сол күні намаз бастағанмын есімде жалпы енді намазға келуімізге қандай нәрсе себепші болды деген кезде бізде енді айдар жалпы нағашылар әбдуғаппар смановтар ағаларымыз марқұм алла рахына өлсін әбдіжаппар ағаларымыз сонда сол жаңағы кісілердің жаңа бауырлары бар сол кісінің балалары жаңағы дінмұхаммед танисыз ғой енді иә иә демей марқұм жаңағы үлкен баласы да закария зәкя дейтін олар біздің үйге келіп тұратын жаңағы марковадағы үйге араласамыз сөйлесеміз деген сияқты ғой жң сол кезде сол кезден бастап бір қызығушылықтар пайда болып жүрді да жаңағы сұрақ бітпейтін сұрақ іштегі енді адам баласы бәрі жаңа балиғат жасына жеткеннен кейін уже сұрақ көбейеді ғой мен қайда баражатырмын не істеп жатырмын ертең өмірден өткеннен кейін мен қайда боламын не істеймін деген сияқты сол сондай ойлар көп мазалады жаңағыдай имамдар келген кезде содан бір таңға дейін жаңағыдай бір басырып сұрайтынбыз да о мындай жағдай болса не болады мынандай қандай болады деген сияқты ол кезде әлі ештеңе білмейміз бірақ алла тағала сол иман нығметін нәсіп ететін кез болатын әльхамдулиллях содан бері сол алланың құлшылығындамыз мен бағана айтып кетейін қажылық туралы мхм мен нұрмараққа түскемін м екі мың алтыда иә сосын енді ешқашан сира дегенді оқымағанбыз ғой мхм сира дегенді пайғамбар өмірбоы деген тіпті былай білеміз ғой пайғамбар мұхаммед пайғамбар деп қазғылықпен естумен үйдегі естумен деген сияқты соны сон, сон дәріс өтеді біз біз филологияға түстік қой енді араб тілі не ағылшын бізде негізі діни сабақ негізі жоқ бірақ білмеймін алланың қалауымен бізге бір айға сираны қосты сол кезде мен жаңағыдай ұстаздың айтуы бойынша в общем махаббат сонда түсіндім мен жаңағы пайғамбарды неге өзіңнен артық ата анаңнан артық бала шағаңнан семьяңнан артық неге біз оны жақсы көруіміз керек деген сонда түсін ұм, ұм. оған дейін ақылыма сыймай жүрді қалай мен әкемнен шешемнен артық баққаққан yeah, yeah. мен былай айтқанда иә бір бөтен кісіні мен жақсы көруім керек деп білеміз иә yeah, пайғамбар ол кісі дін келді деген сияқты иә сол кезде түсініп махаббатым ашылып мен сол кісімен лекцияны бір өтемін одан кейін аламын да кітабын бір оқимын одан кейін интернет дәму дәрісін, hmm. да енді дамып атырға сың дәрісін тағы бір тыңдаймын бірақ жаңағыдай енді риуаятар әртүрлі ғой бірақ қызық и yeah. соны тыңдап алып ы содан кейін менде пайғамбарға махаббаты ашылып мен де жаңағы өзіңіз сияқты түс көремін пайғамбар алесалямның в общем пайғамбарды мен үш рет көрдім түсімде соның бірі ә, жаңағыдай недеу болады соғыста тұр екен соғыс болып жатыр пайғамбарымыз үлкен екен мен кішкентай бәріміз бүйтіп қорғап тұрық Ға, қылышпен тұрып енді пайғамбардың несін айтады ғой жаңағы дұрыс көре алмайсың иә yeah. несін бұ, андай не мутный болып тұрады yeah. ну білсін ол пайғамбар екенін білемін содан кейін менде қатты махаббат ашылғаннан кейін сол екі мың алтыншы жылы қыста ринат гайсин деген, деген жігіт өзі өнер адамы ғой сол звондап тұр е бейбіт мен сені қажылыққа жіберейін деп едім дейді ана жерде деген бар ғой мен білмеймін енді а оған дейін мен ойлап жүрдім пайғамбарымыздың басқан жерін көргім келеді сол лекцияларда айтып қалады иаға сен сен қажылыққа барғанда мына мәдина мен қажылықтың ортасында жаңағыдай ыы сапарда кетіп жай жәйте қарамаңдар деп айтады сол дәрістерде седер мына жерден пайғамбар өткен болар деп елестетіңдер дейді да сондай бір соны білмеймін бір көргім келді сол жаңағы алланың қалауымен жаңа өзі ай мұғжиза ғой енді чудо дейді ғой орысша сондай болып жаңағ ринат звондағанда мә ана жерде деген сонда екі мың жарым доллар бар ғой екі мың жарым доллар неге барып келдік сол кезде ғойұлкен сольамду алланың қалауымен өте енді рахмет өте жақсы не бөлісу жалпы өзіңнің өмірің туралы енді ііы алтеке иә неге келейік пайғамбарымызға келейік әулетнеүшін не үшін керек қазір біз қоғамда ол керек па жаңағы біреу бидғат деп жатыр біреу жоқ ол бидғат жаңағы хасаны жақсы мм деген сияқты енді арасын айтып кетерсіз енді қазір иә мәуліт деген пайғамбар пайғамбарымз салллайам кезінде аталып өтілмеді ғой одан кейін сахабаларда атап өтілмеді да, кезінде былай айтқанда үш ғасыр үш ғасырда мәулітті қазіргі деңгейгідей атап өтпеген енді осы үш ғасырда атап өтпесе оны біз не үшін атап өтуіміз қажет деген сұрақ иә деген сұрақ әркімдікімді ойландыратын сұрақ осы бұл енді мысырда Фатимет дәуір деген болған сол кездерде ә, басталған ғой Жаңа өзіңіздің сөзіңізде ә, кейбір ә, дінге яғни пайғамбар жасамаған нәрсені бидғат дейді ғой жасау сол нәрсені енгізу ал енді бидағаттың екі түрі бар ғалымдарымыз айтады бидғат хаснс яғни жақсы бидғат жаман бидағат бидғатіл хасана дегеніміз яғни жақсы нәрсені енгізіп бір адам пайғамбар саллаху хадисінде келтіреді ғой бір адам бір жақсы нәрсені бастамашы болса оны қияметке дейін жалғаса ол кісіге барып тұрады бидғаттың өзі иә иә ал бір адам діңге жаңадан жаңашылдық әкелсе бір адам жаманшылық әкелсе ол адам артынан қаншама адам соны қолданған оған күнә болып енді бұл жерде пайғамбарымыздың мәулетті шығуының ар жағында жақсылық па жаманшылық па деген сұрақ тууы керек Үм. мәулетті атап өткенде өзі қалай атап өтеді ол жерде жаңағы кейбір адамдардың болмайды деудің астарында не мәселе жатыр деген сұрақ ойландыру керек Үм. біз бірақ сөзбен айтқан кезде бұл мәулет дегенде пайғамбарымыз өмірге келген айы пайғамбарымыз яғни келген айында қаншама мұсылмандарға болсын қаншама адамдарға болсын жан жақты таныту жан жақты насихаттау пайғамбар деген кім ол яғни ол өмірін қалай өткізді не мақсатта өмірге келді одан пайғамбарымыздан алатын үлгі қандай бізге міне осы мәселені барлық егжей тегжейлі жан жақты насихаттаймыз бір сөзбен айтқан кезде абайдың абайымыз айтқандай әуелден алла мінсіз пайғамбар хақ мүмин болсаң үйреніп сен де ұқсап бақ дейді абай атамыз айтады дәл сол сияқты кішіпейілдік десе ең бірінші пайғамбарымызды көз алдымызға елестетеміз қандай кішіпейілд болған мейірімділік жомарттық жаңағы ә... қандай көркем мінез жақсы мінезді көз алдыңызға елестетіңіз адалдық әділдік бүкіл пайғамбарымыздың бойында болған сосын пайғамбарымыз сосын ол адамдардың ортасынан шықты ғой Ғы. адамның бейнесінде келді адам сияқты туды адам сияқты өсті ғы. ол періште емес былай айтқан кезде сен пайғамбар сияқты яғни өмір сүре алуыңа мүмкіншілігің бар деген сөз ол пайғамбар алла тағала қаласа періште қылып жіберетін еді пайғамбарды бірақ періште ол өйткені ол нұрдан жаратылған ішпейді жемейді ол жаңағы үйленбейді дегендей ол үйленуге мұқтаж емес иә ал егер де сол періште бейнесінде пайғамбар келгенде айтар едік ей ә, біз, емес, біз yeah. пайғамбар емеспіз ғой пайғамбар сияқты періште емеспіз ғой деп айтар едік бұл mm -hmm. жерде пайғамбарымыз адам ретінде келуінің өзі кез келген адам сол пайғамбар сияқты өмір сүре алатындығын көрсетеді сондықтан да біздің ата бабаларымыздың қай қайсысын бұрынғыал тарихын қарасаңыз сол пайғамбарымызға ұқсап бағуға тырысқан бүкіл біздің мақал мәтелдеріміз біздің салт дәстүрлеріміз әдет ғұрыптарымыз күнделікті қолданып жүрген қазақтың болмысындағы жақсы қасиеттердің барлығы да сол пайғамбарымыздың сөйлеген сөзі пайғамбардың жүрген жолы ә, соны біз қазақ халқы өзімізге әбден жаңағы дәстүр ретінде қалыптастырып жүргенбіз оның өзі яғни біз жасауға болатындығын көрсетеді пайғамбар жасаған нәрсені сондықтан да біз мына пайғамбарымызды қазіргі таңда көбірек тануға пайғамбарымыз саллаллаху алейхи сияқты көбірек амалдар жасауға мұқтажбыз сол үшін пайғамбарымыздың мәулеті бізге қазір ауадай қажет оны атап өту деп айтқым келеді себебі қараңыз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи өмірге келместен бұрын қоғам қандай қоғам болды баміз білеміз жахилет дәуірі деп аталады жахиллет деген надандық дәуір ол неден надандық ол білімнен емес ол кезде білімді болған небір шешендер де болған небір көсемдер де болған небір ғалымдар да болған небір жазғыштар да болған бәрі болған бірақ бұл жерде жаратушы иесін танымаудан надандық болған яғни нені құдіретті десе соған сеніп кете беретін болған ғой мысалы қазір біздерде кейбір адамдар барып ә, қожа ахмет яссауидің басына барып түнеп жатады содан бала сұрап жатады -гү -гү. тікелей немесе бекет атаның басына барып өзінң жолыңды деп сол жерде түнеп сол жерде малын сойып қонып жататындар бар мысалы бұл қаншалықты дұрыс десе негізі ол әрине шариғи тұрғыдан алғанда дұрыс емес өйткені біз тікелей сұрауға біз алладан ғана сұрауымыз керек дұрыс па баланы да жолыңның ашылуын да жұмысыңыз жүруі де кәсібіңізге берекет беруі де бәрі алладан болады нәрсе ал ол әулиелер бірақ уесіл деген нәрсе ол үлкен yeah, yeah. тақырып енді иә yeah, ол қожа ахмет арқылы маған бер деп мысалы айтуға болады деген ғалымдар бар mm -hmm. бекет ата арқылы маған бер деп өйткені аллаға әулие деген жақын mm -hmm. дос деген сөз ғой енді mm -hmm. мысалы кімге досы жақын болса сол арқылы шыққан тағы да тезірек қой бір жұмысыңды бітіру үшін yeah, yeah, yeah. деген әңгіме ар жағында mm -hmm. енді ол басқа mm -hmm. мәселе енді бұл жердегі яғни біздердің қарап отырсақ сол дәуірде пайғамбарымыз келген кезде осындай надандыққа бет бұрды бұттарды өзінен құдіретті тастарға табыну ыы ә, жаңағы олардан тікелей өзінің мұқтажын сұрау сосын нанды да ы ә, үлкен қастерлі қасиетті біздің құдайымыз деп санап алыс сапарға шықса осы сақтайды мені деп алып шығып сосын қарнын ашқан кезде ол құдайын жеп қоятындай сондай бір надандық дәуірде өмір сүрген одан қала берді қыз бала өмірге келсе оны тірідей көме салу мысалы өйткені ертең басқа бір отбасына шығады да біз намысымызды қорлайды енді ойлаңыз өзіңіздің қызыңыз өсіп қалған бір екі жасып қалған апарып тірідей шұңқырға шың, апарып тастап үстінен көміп жатсаң өз қызыңды өзіңіз елестетіп көріңіз қандай ә, жаман бір қасиет екендігін да енді адам ойналуға өзіне тірікенесің -тір -тір ғой былай айтқанда ә, ә. балаңды тірідеп ал сондай дәуір болды сондай халық өмір сүріп жатты әйел адамды адам ретінде қарамады апарып табар ретінде сатып жатты базарларда тағы қаласа құл қылып күн қылып жаңағы айтқанда байлылар күштілер әлсіздерді әлімжеттік көрсетіп ыы ойына не соны жасады сол кезде ә, пайғамбарымыз келді қанша зина деген ә, бұл айтқан кезде өте кеңнен ыыы ә, таралып кеткен еді ішімдік деген суша ішіліп ә, жүртін мына қазір парақорлық жемқорлық тағы басқа не ойлайсың жамандық бәрі бар Құрға. пайғамбарымыз келді пайғамбар келу арқылы қанша жылдың ішінде қоғам өзгерді білесіздер ғой пайғамбарымыз келу арқылы жиырма үш жылдың ішінде қоғам түбегейлі өзгерді ішімдіктің бәрі суша жерге төгілді одан бүкілі тыйылды зинақорлықтан тыйылды үлкенге құрмет көрсетілді ананың орны тіпті өте биікке шарықтады деп айтуға болады өйткені ана әйелдер деген сүреде түсті Ә, ол ананың разылығын алсаң ғана сен жұмаққа кіресің деп пайғамбарымыз сахл жеткізді бекітті иә сап қойды жұмаққа кіруінің бірден бір жолы анау әйел адамның мәртебесін көтеру ғой бұл жерде сосын қыз баланы сен үш қыз балаға дейін өсіретін болсаң оны апарып тиісті орнына қондырсаң ол жұмақ деді қыз баланың деңгейін қалай көтеріп тастады бір үйде қыз бала келсе оның берекеті мол екендігін жеткізді солай міне қоғамда түбегейлі жақсы жаққа бет бұрды ал енді қазіргі қоғам сол кездегі а, пайғамбар келместен бұрынғы дәуірде болған нәрсе қоғамымызда болып жатыр ма болып жатыр болып жатыр кішкентай баланы аборт жасатып дәретханаға апартып тастап жатыр тірідей мусорға апарып тастап жатыр тірідей көшеде тауып алып жатырмыз тірідей ә, анау көміп тастағаннан бұл болғ... тіпті бетер деп айтар едім олға апарып көміп тастап таста жатыр шұңқырға а біз дәретханаға тастап жатырық лас нәжіс жерге баланы соны тау алып жатқанн қаншама адам куә болып жатыр жахлет дәуірі ма сол кезде пайғамбар келместен бұрынғы дәуір болып бол жатыр ма болып жатыр ей әке шешесін бағып қаққан мәпелеп өсірген апарып қарттар үйіне апарып тастау көзін мөлпілдетіп тірідей былай қатқан тірідей қарттар үйі деген түрме а сен құран кәрімде түх деген сөз айтпа дейді әке Қартар қарттар үйіне апарып былай қой а ол деген тағы да діннен безгендік па безгендік ал көршімізге біз ә, ағайын туысқанымызға амандаспайтын деңгейге жеттік тіпті ә, мақа мансабына дүниесіне мүлкіне қарап сен санасатын деңгейге жеттік ал қоғамда нашақорлық жемқорлық парақорлық дегенде көріні белең алып тұр дейсіз ғой белең алып тұр бір елдің дамуына үлкен тосқауыл болатын нәрсе осы ғой мм оның бәрі болып жатыр дұрыс айтасыз ажырасу деген алдындамыз ойыншық болып кеткен ойыншық болып кетті қазір алып ажыраса алуп әйел адамды мазақ қылу ғой бұл да жаңағы надандық дәуіріндегі болып жатыр ма болып жатыр кімнің қолында ақша сол барып сатып алып тіпті керекті өзінің ііі ә, орнына отырып та жатқандар бар одан қоғам қалай өзгереді мұның бәрі жоқ деп айта алмайсың екінің бірі көріп отырмыз ал осындай осындай кезде осындай кезде пайғамбарымызға біз өте мұқтажбыз пайғамбарымыздың мәулітін біздің астарында атап өтуіміз яғни пайғамбарды танысын білсін пайғамбарды білу арқылы жаңағыдай бүкіл жаманшылық аталудан тыйылсын деген мақсатта бұл аталып өтеді әйтпесе бір тоға қолымызға жаңағы музыкаларды алып әндетіп көңіл көтеріп нәпсімізді қоздыру сөйтіп бір тойлап өту емес бұл жерде Құлтға. пайғамбар өмірге келгенде бір туған күнін атап өтусикөеді ғ елестетпеуіміз керек біз көрдіңіз ба жаңағы мына болмайды деудерінің астарында осы мәселені қысқа ойлауына Құлтға. енді қараңыз мысалы әбу ләқаб иә әбу пайғамбарымыздың әкесінің туған ағасы тіпті оған байланысты құранда сүреде түсті тәппәт mm -hmm. құрысын иәда екі қолы әбулахаб утә жәноның кәсібі малы оған ешбір пайда бермеді дейді ал осы әбу ләхаб пайғамбарымыз пайғамбарлығын елдің бәріне дәріптеп насихаттай бастаған кезде бірден бір қарсы шығып ей сен сонда бізді осы үшін жинадың ба пайғамбар келсе сен сияқты кедейге сен сияқты бейшараға сен сияқты жетімге емес мен сияқты кәсіпті мен сияқты малды мен сияқты абыройлы адамға келер еді Hmm. деп кеудесін кеуіп керіп былай айтқанда тәкаппарлыққа өзін берілген адам еді ал енді сол әбу лахаб иә пайғамбарымыз өмірге келген кезде қатты қуанғаны ол пайғамбар болатынын білген жоқ қой hmm. пайғамбар өмірге келген кезде менің інімнің баласы өмірге келді деп қатты қуанып қолындағы бір қолын азат еткен екен hmm. hmm. және де ә, дүйсенбі күні болған ғой қол, қолын азат етіп сол құран қатты қуанған құрбандық шалған екен да қатты ал енді кейбір деректерде жетеді сол әбу ләхаб мысалы тірі кезінде білесіз иә жаңа сүрені айтып отырмыз қолы құрысын деді құрды дейді жалындаған отқа лақтырыладыны әйелі жалындаған отта жаңағы не істейді отын тасушы болады отын тасушы жаңа ол есілген арқанмен тартылады деп құранда тірі кезінде түсіріліп тұр да ол и тура солай қолы істемей қалды оны жаңа жұқпалы ауруға ауырды екі үш күн жатқаннан кейін оны шұңқыр қазып ағашпен түсіріп таспен лақтырып көмген екен шіріп кеткен ғой да иә иістене ә, бастаған жұқпалы аурумен ауырған ғой сөйтіп жаңағы әбу ләхаб сондай өліммен өлген әбу лахаб өлгеннен кейін қандай оған азап болатынын көрсеткен әбу лахаб пайғамбардың өмірге келгеніне қуанып жаңағы қолын босатып бір қошқар сойып қуанғаны үшін әр дүйсенбі сайын оны тозақтан жеңілдетіліп тұрады екен оған бір жеңілдік беріп тұрады екен да ал енді ойлаңыз енді пайғамбардың өмірге келгеніне біз қуанып әр сәтімізді соны мұсылмандар дейсіз ғой иә өткізсек біздер мұсылмандар қуанып сол пайғамбарымыз не істеген екен деп әр өмірімізге соның істеген нәрсесін былай айтқан бойымызға сіңіріп бойымыздан тапқызып өмірімізді өміршең қолдансақ бізге жаңағы әбу азаптан құтқарған сияқты бізге о дүниеің де бұл дүниенің де азабынан құтқарып қояды иншалла яғни бұл дүниеде сен бекер берекетті өмір сүресіз өйткені пайғамбарымыздақұранда аят айтады біз сені мейірім етіп яғни мейірім шуағын шашу үшін жібердік дейді да алла тағала айтады ал сен пайғамбардың артынан ерудің орына мейірімділік бойыңызда қалыптасады деген сөз ғой иә мейірімділік болған жерде барлығы болады мейірімділік болмаған жерде қатегездік болады қызғаншақтық болады көре алмаушылық болады тағы да басқа қандай жаман сипаттаалыңыз барлығы сараңдық қоңыздық, барлығы сол мейірімсіздіктен туындайды дұрыс дұрыс жүректің өліп қалғанынан иә жүректі өйткені адам баласында мейірім деген жүрегінде болмаса ол адамнан жақсылық мейірім қатегез адам бүкіліне барады дұрыс дұрыс сондықтан пайғамбарымыздың яғни келуінде үлкен бізге берекет бар сол пайғамбарды біз әлі түсіндіре алмай жатырмыз жеткізе алмай жатырмыз біздің ата бабамыз мына жерді ұлан ғасыр жерді алуы қаншам байлықта кенеліп отыруымыздың барлығы мен айтар едім осы пайғамбарымыздың жолымен жүргеннің арқасында дұрыс дұрыс пайғамбарымызды танып біліп бойына сіңіріп соны өміршең қолданғанның арқасында біз осындай байлыққа кенеліп отырмыз біздің кешегі махамбет өтемісұлдар мұхамбетке ұқсастырып қойған мысалы көрдіңіз ба ахмет мысалы ә, кешегі ахмет ыы ә, mm -hmm. оның барлығы пайғамбарымыздың бір есімі мысалы yeah. сол сияқты болсын деген сияқты біздердің мына қарапайым күнделікті өмірімізде қонақ келсе не істейміз қолға су құямыз оның өзі пайғамбарымыз айтады тамақтың берекеті алдында соңында қол жуу дейді қазақ дәстүрге айналдырып алғанбыз оны қонақ келсе қолына су алып жүгіру ол хадис былай айтқан кезде хадис деп айтып жатқан ешкім жоқ бірақ қонақ келсе қолына су құй деп жүгіреді сауап сауап дейді бірақ и yeah. ана ракмина тр батасын ауиә к ракуминаға емес мына батыста әсіресе осы атырауда ол мәселе өте жақсы қалыптасып қалғанда сақталып қалған қолға су алып жүгіру қазір енді кейбір жерлерде барып ракина жуа сал деп тұрамыз ғой ал мына жерде жоқ ана балаларға сауап батаңды беріп қал тілегіңді айтып қал деп жаңа ар жағында пайғамбар сүннетін жандандыру мәселесі бар да соны алып жүірніңастарында сол сияқты үйге кіргенде оң аяқпен кіру тамақ жегенде оң қолмен жеу оң жағынан киім кию бисимилля айтуың бұның бәрі сүннет қой пайғамбарымызды міне біз қазақ халқы осы бүгінге дейін келді осыны жоғалтпауымыз керек ары қарай біз алып, алып, алып жалғастырып кетуіміз керек сол кезде мен айтар едім мына үлкен біздің ғасыр жерімізді байлығымызды алла сақтап қояды дұрыс айтасыз иә біз ештеңеден қорқудың қажеті жоқ біздң санымыз аз ау біздің осылай ештеме күшіміз жетпейді ау мына жағында аю тұр мына жағында айдаһар тұр ау деген нәрсе бүкіл жоғалады сен аллаға сен осы пайғамбардың істегенін істеп жүре берші болды алла өзі қорғап қояды білесіз тарихтан бәдір соғысында мұсылмандар қанша болды үш жүз біржүз үш жүз болды а кәпірлер мың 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 болды а кім жеңді мұсылмандар мұсылмандар жеңді кейбір нелерде келеді бұл жерде қалай жейін деген кезде періштелер адам бейнесінде түсіп соғысқандығы айтылды қараңыз и кетіп отыр ғой иә ал енді бізде де сол сияқты ертең осы пайғамбардың жолымен жүретін болсақ ұрпағымызды сонымен тәрбиелесек күнделікті өмірімізді соны жаңағы пайғамбардың сүннетімен өміршең қылып жерсек біздің жерімізді де елімізді ешкім ала алмайды оны бір ақ сөзбен қазақ айтқан иманды елді жабмас деп көрдіңіз ба яғни сенім бар елді жаба алмас деген Әрекел. қазақ бәрі әу баста айтып қойған бәрін қарап отырсаңыз иман деген не ол аллаға сену пайғамбарға сену яғни сол жолмен жүру деген сөз ғой әекелдікереме иә ә. біз негізі ә. мәуліт дегенді осы жағынан алып қарауымыз керек иә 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 яғни осы жағынан бізге пайдалы екендігін білуіміз керек та оған біз әркім ат салыспауға тырысуымыз керек біз қазір мысалы биылғы мәулітті де үлкен сарайда атап өтейік деп отырмыз қашан соны айтып кетіңіз біз құдай қаласа жиырма жетісі күні осы қалада ә, дк құрманғазы мәдениет үйінде құрманға сол жерде алланың қалауымен осы санитарлық талаптарды орындай отырып арақашықтықты сақтай отырып сол жерге сыйғанша билетімізді жасап таңертең кешке яғни алла қаласа тағы да жұмаларда мешіттерден хабарлай береміз а негізі ә, таңертең онға түске дейін кешке жетіден ә, тағы да бір екі сағатқа алған уақытта мәулітті атап өтеміз деп өт. сосын жылыой ауданындаәекелд сол жерде де ә, иншалла осы өтеді ол жерде мәуліт оқылады мәуліт деген пайғамбар өмірбаяны айтылады иә арнайы ә, салауаттар айтамыз салау сосын мына елімізге танымал өнер құррандарын шақырып жатырмыз өйткені олардың келу арқылы қаншама пайғамбарымыздың үлгі өсиет қылып кеткен нәрселерін қойылым ретінде көрсетеді неге біреулер айтуы мүмкін мына театрдың адамдары не керек оны хадис аят қып уағыз қылып та өткізуге болатын еді ғой деп жатады мен жоқ деп біздің қазақтың халқы яғни қойылымға мәдениетке өнерге жақын халықпыз термелеріміздің астарын қарасаң бәрі уағыз ғой бірақ сол насият, иә тұр тұрған насихат сен домбырамен термені жақсылап тұрып айтсаң сол адамға тезірек жетеді соны тезірек қабылдайтын халықпыз да сол үшін біз сол тезірек қабылдайтын қандай жол болса солнеге пайдалаас дұрыс дұрыс неге қойылым ретінде көз алдында образға кіріп соны ойнап тұрса адам тезірек соны ұғады мә мынандай екен ғой деп соған таңғалады сөйтіп соны амал жасауға тырысады ал сен сол сағаттап бойы уағыз айтсаң сол дәл сол қойылымдағыдай тыңдай қояды көре қояды деп айта алмайсың өте дұрыс айтасыз сондықтан яғни ар жағындағы мақсат біздің бір актерді көрсету емес ар жағындағы мақсат сол пайғамбарымызды таныту болғандықтан иә алла сол қай жолды бар жеңіл жететін сол жолды пайдалануға мүмкіншілік беріп тұрған неге пайдаланбасқа дрс дұрысы әсетиәспд пайдасын айтып жатырсыз ғой иә мысалы мен өз құлағыммен естідім ерлан мақатаев өзі айтқан Үгі. мысалы жаңағы бір кісіні ыыы неде ыыы барып не істеген ғой әсерлен оқып кеткен мысалы okay. сондай пайдалары болады мысалы ал сен оны қалай бидғат дейсің дұрыс no, no, сен оны no, no, no. қалай сен бір ана жерде енді бұрын енді мына республика сарайында жиырма а екі мың жарым үш мыңдай орын ғой сол бір адам ана жерде намаз оқып кетсе саған Ә, одан артық не енді мына намаз оқу иншалла әркімнің өзі саналы түрде келетін нәрсе ғой ол мұсылманның бір парызы қаншама адам қоғамдағы өзекті мәселелердің алдын алуына үлкен себепші болады қаншама адамға қоғамда өзекті мысалы ажырасу қаншалықты күнә екендігін оның артында қаншама жесір қалатын жетім қалатындығын көрсетіп жүрміз қойылымдарда mm -hmm. біз тек қана намаз немесе діни парыздарды пайғамбардың yeah, yeah. өмірбаяны ғана емес ол жерде қоғамдағы түйткілді мәселелердің шешудің жолдарын да сол мәуліт арқылы көрсетіп жіеріп жатырмыз ғой mm -hmm. мысалы қазіргі қоғамдағы жат ағым деп жатамыз иә yeah? біздің дәстүрімізге қырын қарайтындар әдет ғұрыпымыздды жоққа шығаратындар әке шешесін намаз оқымаса кәпір деп санайтындар mm -hmm туған туысынан алшақтап кететіндер немесе кешегі күні елді жерді мына тыныш ә, бейбітшілік берекесі бар елді тастап сирияға кетіп қалғандар осылардың барлығы былай айтқан кезде шынайы исламды түсінбеуден Құх. немесе біздің қазақ халқын қазақстан емес кәпірстан деп пәтуа беруінің астарында ол біздің қазақ халқының тарихын дұрыс білмегендіктен біздің ә, мақал мәтелдерімізді немесе жаңа үлкендеріміздің қандай өсиеттер би шешендеріміздің айтқан сөздерін Оғып білмегендіктен соған кетіп қалып жатыр соның барлығын біздер сол мәулетте қойылым ретінде көрсетеміз яғни дұрыс пайғамбарымыз айтады мысалы салаллаху үлкендерге құрмет кішіге ізет көрсетпеген бізден емес дей салады бір хадис пайғамбарымыз негізі қысқа ғана салааху бір хадис айтса ол қысқа ғана айтылғанымен оның ауқымы өте үлкен кең бір кітап болан иә yeah, ол бір кітап мысалы үлкенге құрмет деген ол жерде әке шешең бар ата бабаң бар тағы да басқадай ыыы ә, жаңағы өзіңнен үлкен білімболуы бі? мүмкін мысалы да білімді адам болуы yeah, yeah, yeah. мүмкін ііі ә, жаңағы ұстазың болуы мүмкін соның бәрін үлкен үлкен адам деп бір сөзбен ғана айта салу ол қарт жасы ғана емес мм mm -hmm. оның біліміне де қарап үлкендеуі мүмкін яғни оның астарын мансабына қарай көп мәселені қамтып кетеді біз осының бәрін ашып қойылым ретінде сол жерде көрсету үлкен мүмкіншілігім бар дұрыс дұрыс өте дұрыс сондықтан мына мәулетті яғни осындай нәрселер болып жатса көп адамдар мысалы мә мына ажырасқанның ар жағында осындай жаман қаншама адамның обалы бар екен ғой маған берген әйел адам аманатты мен қиянат жасап жатыр екен ғой алланың алдында қалай сұраламын анау бала жетім қалса ол үшін мен қалай сұраламын ертең алланың алдында үлкен нығмет қой ол әр әрқайсысынан сұраласың деп құранда айтып отыр ғой деген сияқты бір ой алып кетсе мына жеріне санасына жетіп бір нәрсені ойланып кетсе оның өзі үлкен намаздан бұрын дейсіз ғой иә <гол> намаздан бұрын <гол> мына қоғамдағы төйткілді мәселенің бәрін қозғап мысалы суицид мәселесі қазір бізде алғашқылардан тұрмыз алла астаффирлла мысалы алла кешірсін өзін өлтіру мәселесі жастарымыздың арасында көп туындап жатыр болмайтын бір нәрселер үшін сабыр ете алмай кетіп қалып жатыр осылардың бәрі сол жерде қойылым ретінде көрсетіледі былай қараған кезде қоғамдағы өзекті мәселелердің барлығы көрсетілетін болғаннан кейін мен ойлаймын мәуліт өте қажет қажет иә yeah, қаншама адамға дұрыс айтасыз жаңағы намаз оқып кетіп жатқандар бар содан әсерленіп әке шешесін сыйлап құрметтеп содан кейін mm -hmm. оларға басқаша көзқараспен қарап кетіп жатқандар бар mm -hmm. әйелімен жақсы қарым қатынас орнатып ойбай мынау менің аманатым екен ғой деп сыйласып сонымен қайтадан тіл табысып кетіп жатқандар бар жетім балалардың басынан сипап соларға көмек беріп қайырымдылық көрсетіп жатқандар бар яғни бұл мәу, мәуліттің ата дің ар жағында көп отбасылық та қоғамдық мәселелердің барлығына пайдасы бар деп айта аламыз дұрыс дұрыс өте керемет зияны болмаса пайдасы жоқ зияниә yeah, yeah. жалпы біздің қоғамда да кей ойлаймын да негізінде мысалы үшін жаңағ айтыпжатырмыз ғой пайғамбарымы салусамың өмірін дәріптеу жақсы мінез мінездердің бәрін алу ғой енді қоғамға hmm. бізге қазір жетіспей жатқан көптеген біздің бойымызда жоқ мінездер осы пайғамбарлм мінезің бойында болған ғой сонда қарап тұрсаңыз жалпы бір мен ойлаймын жалпы бір ай ғана емес бұл мәуліттің негізіндежыл жыл он екі no, ай осылай дәріптей беру керек мысалы рухани кеш осы мәулітте ғана жылына бір рет болатын болса негізі жылдың төрт мезгілі ма сол әр мезгілде бір бір реттен қойылып тұру керек та рухани кеш ше өте дұрыс мен ойлаймын да мына ердос дұрыс айтасың жалпы бірақ неге жаңа жылына бір рет өтеді просто маңыздылығы болады да андай басқаша қарайды да енді біздер мысалы простой адамдар күнде мысалы сен халықтың алдында выступать ете берсең күнде жаңағы концерт қоя берсең деген сияқты қызығы кетеді ғой ну сол үшін жаңағыдай қалай еді ә, анда санда бүйтіп жылына бір рет мысалы бір атап өтілген бір нәрсенің бір несі болады маңыздылығы болады екі рет мысалы дегенім ғой иә жалпы жалпы аз болған нәрсенің бір берекесі болады может сол жағынан болармүмкін енді иә одан кейін мысалы жоқ негізі біз әр күнімізде мәлет әр күнімізді пайғамбар келгенде сезінуіміз керек қой иә мәселе айтып отырған нәрсе анау ы сарайларда үлкен қойылыммен немесе жаңағындай әсерлі театрдың бұл айтқанда айтқанда мен жеткізу өз алдына біз ойбай ол театрды күтіп отырмауымыз керек келесі жылда өнер қыран келгенше ойбай деп иә иә пайғамбарымыздың туған күнін немесе туған айын күтіп отырудың қажеті жоқ дұрыс дұрыс яғни сен мына бір айда мысалы әсерлендің ғой сол бір айдағыны сен амал ретінде келесі жылға дейін қолдан дұрыс дұрыс бір мектеп сияқты ғой бір иә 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 бір өтіп алдың иә иә бір өтіп алдың тренинг тренинг сосын өзіңді зарядтап алдың да былай айтқанда тренинг сол зарядың біткенше бір жыл өтеді сол бір айда алған нәрсеңмен соны өлтірмей жаймен өтіріп жандандырып жандандырып келіп келесі жылға келген кезде тағы да бір қырынан алып тағы ары қарай обновлене яғни жаңартып рамазан сияқты ғой келеді ғой ай мысалы ол негізі дейтін жыл жыл бойы бойы тұп жылоыра бірақ бір ай ол бір бөлек та заряд береді заряд береді адамдардың көңілі бөлек болады бір бірақ иә дұрыстап өткізейік е ана ертең рамазан кележатыр ақшамызды сақтайық ертең тамақ алып тұрамыз ғой е құрмалынды ма деп дұрыс деген сияқты соның бір несуат буады деген неде сөйтіп ойлаймын мен жаңағыдай маған сөйтіп сұрайды ғой не неге ол пайғамбарымызды үйтіп бір күнге не істемеуіміз керек деген сияқты ол дейтін біріншіден үлкен жаңаы шара етіп өткізу ол қаражат ол сенің шыныда жаңағ енді мешітте күнде айтылып ватыр ғой негізі білем ға. бірақ оны бір үлкен халықтың басын жинау жалпы жаңағыдай зиялы қауымдардың басын жинау жаңағыдай бір ә, мекенді алудың өзі үлкен қаражат оған білемін сіздер спонсор іздейсіздер ол дейтін үлкен шаруа иә ана жерде сол әрине мүмкіншілік болса ыыы тек қана пайғамбарымыздың мәуліт айы деп қәне пайғамбарымыздемес ә, жылдан басқа уақыттарда да біздер өткізіп жүрік қой негізі <laughs> басқадай мысалы ә, құрбан айтта рамазан айтта қош келдің рамазан деген иә иәиә білесіз ғойшралар иә сондай шаралар сол жерде де қойылымдар өзекті мәселелер айтылып жүр бірақ осы сияқты тұрақты түрде жасалынып тұру yeah. қажет мысалы қарасаңыз ә, апта сайын бір жұма бар иә жұма намаздың өзі негізі адам баласына үлкен бір іі ә, заряд беретін уақыт қой иә иә береке ғой негізі иә yeah, берекелі бірі бірінші екіншіден мереке дұрыс айтасыз иә екі екіншіден бұл нәрсе жұма күні бір уағыз тыңдап қалу жұма намазын оқы бүкіл халықтың бір жерге тоғысып жиналуы бұл адам баласына беретін үлкен энергия сол энергиямен сен бір апта бойы жүресің да дұрыс ал сен де мысалы жұмалар қаншама жоқ болып кеткен кезде адам баласы қалай болды қаншама yeah, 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 yeah. естідім ой иманымыз әлсіреп кетті yeah. ой бізге уағыз Үрс, керек біз шөлдіркеп қалдық біз деген руханиятымыз төмендеп тіпті кінәлі бара бастадық деген адамдар бар қазір мына мешіт қашан ашылады екен бір уағыз тыңдасақ қой деп ә... сол сияқты жұмадан жұмаға дейін қойылуы бір жұманы жиналып тұру деген сөз ғой жұма деген ол жерде адам баласына энергия бір заряд беріп сол сияқты де бір ә... пайғамбарымызға жақындатып түсіретін бір, бір ай бойы амал жасап қалу сен мысалы бір айдың өзін кейбір кезде ә, сезінбей өтіп жатамыз сосын ойбай әулет өтіп кетті ой келесі жылы жарайды деп қалдырып жатамыз сол бір ай жақындаған кезде біз пайғамбарымыз саллах жақындай түсетін не амал жасауымызға болады деген жоспар құру керек сияқты дұрыс мысалы бүгін кірді ма енді бір ай бір айдың ішінде сен қанша салауат айтамын пайғамбарымызға өйткені салауат айтудың маңызы өте жоғары пайғамбар лм айтады кімде кім деген, бір пайғамбарға бір салауат айтса оның алла тағала он күнәсін кешіреді он рет дәрежесін көтеріп қоятындығын жеткізген сондықтан неге көбірек салауат айтпасқа және құран кәрімнің өзінде алла тағала періштелердің өзі салауат айтады ей ә, мүминдер сендер де салауат айтыңдар деп алла тағала құран кәрімде келтіріп тұр бұл жерде алланың салауат айтуы деген не деген сөз алланың салауат айтуы пайғамбардың дәрежесін көтеруі періштелердің салауаты деген оған дұға қылып тұру дәрежесін көтеру ал мұсылмандардың салауат айту күнәсінің кешірілуін алладан жарылқап сұрау өзіміз үшін ғой иә былай айтқанда өзіміз үшін өз міне осындай салауаттар неге жоспарлы түрде өткізбеске осы айда сосын пайғамбарымыздың өмір тағы да бір негее оқып шық дұрыс мысалы сирасын жаңағы жақсы жақсы адамзаттың асыл деген кітаптар бар мысалы оқысаң деген көз алдыңа жас оның бойынан өткен қаншама қиыншылықтардың бәрін сабыр етіп кермі оның барлығын төзімділікпен шыдамдылықпен өткізгендігі жетім болғандығы бірақ сол жетімдікке мойымай өзінің жоспарын мақсатын алдына қойып жүре бергендікі қаншама адамдар келіп жатса да оларға жылы қабақ танытуы бұның бәрі пайғамбарымыздың басынан өткен нәрсе соның бәрін тағы бір оқып соны бойыңа сіңіріп немесе пайғамбарымыз хадистеріне мысалы мен отыз күнде отыз хадисін жаттап шығайын деген жоспар құру сосын сол тек жаттап шығу емес оған амал жасау дұрыс иә өте өзекті нәрсе мына бір нәрсені айтайын осы бір хадисті жаттап оған амал жасау өте қиын негізі амал деген нәрсе өте қиын біздерде көбінесе қазір ауызбен айтушылар көп пайғамбар салл лам хадисінде былай деген былай деген жеткен былай деген деп айша анадам былай жеткізген екен дейміз бірақ шынайы өміріңде сол бойыңнан көріне ме жоқ па деген ке кезде үлкен сұрақ тұрады өйткені біз сол хадистің астына үңілмедік соған шынайы сенбедік соған амал қылуға әрекет жасамағаннан солай болады мысалы бір хадисті бір ғалым айтқан екен деген хадис бар сәлемдеріңді жайыңдар тамақтарыңды беріңдер туған туыстарын қарым қатынасты күшейтіңдер түнде тұрып намаз оқыңдар бейбітшілік түрде жәннатқа кіресіңдер деп сүйіншілейді да осы хадиске амал жасап көрейінші хотя біреуіне амал жасап көрейінші деп бір шәкірт өзі айтады үлкен ғалым қазір әл сәлем жайыңдар дегенді амал қылып көрейінші деп көршіме ассалаумағалейкум рахматулла деп сәлем берсем сәлемді алмайды себебі мен кедеймін ол бай дейді мені менсінбеді дейді сәлем қазір сондай ғой қоғамда иә сен мысалы бай болсаң өзің бір дүниең бар болса немесе махам мансапты болсаң саған соңыңа қарап амандасатындар көп а так былай сені менсінбейді сондай біреу болып тұр ғой сосын ассалаумағалейкум десе ол жауап бермейді ол пайғамбар айтып тұр ма болды мен тоқтатпаймын ол жауап бермей қойды ғой деп шектеліп қалмағанда күнде айта берген да келген көрген кел, сайын ассалаум алейкум сосын бір ай өткеннен кейін бір қария кісі көріп тұрып айтты ей балам анау саған алланың бейбітшілігін амандығын сұрап жатыр ассалаумағалейкум деген сөз саған амандық болсын деген сөз сенен ақша сұрап жатқан жоқ ей уағалейкум ассалам десең нең кетеді соған деген ғой жаңағы қария көршісі сосын анау кісі ойланып қалыпты да ертеңіні келіп ассалауму алейкум десе уағалейкум ассалам бір көршіме ассаламу алейкум уағалейкум ассалам деп үйретіп айту үшін бір ай жүрдім ғой дейді да бір айдан кейін ана yeah. сөзді естіген кезде ия расулалла енді осыған наражу, разы болшы міне бір хадисіңді жандандырдым деген екен да бір сөзінде, бір хадисте бір сөзді енді ар жағында тамақ беру туған туыспен байланысты құру олы өз алына, yeah, ол өз алдына үлкен тақырып оллкеыоның өзі қиын иә қиын пайғамбарымыз негізі пайғамбарлық келген кезде пайғамбарлықты бірден дәріптеп жеткізбеген екен алланың барлығын ойбай бірлігім міне сеніңдер мына бұттарыңның бәрі сендерді адастырушы мына жүріпватқан жолдарың дұрыс емес депкйбі қазір бір екі хадис жаттап алып аят жаттап алып пәтуаны ұрып жүретіндер бар ғой ба? ол сияқты жасамаған туған туыстың барлығынан өзін жоғары санап өзі как будто бір жұмаққа путевка алып алған сияқты сезініп өзі намаз оқиды басқасының бәрі тозақы сияқты болып кететіндер көп қой алла сақтасын а пайғамаымыз хссалам ең бірінші насихаты қалай болды туған туыстарының бәрін жинады да ең күшті аспазшыны әкеліп ең мықты тамақ пісіріп тамақ берген екен да тамақ арқылы кірді ма тамақ арқылы кірген да өйткені нәпсіні қанағаттандырсаң қалғанның бәрі жаймен келеді ғой негізі адамға керек мысалы кейбіреу ораза намаз тоқтықта деген сөз бар ғой мысалы сәлден қылапииә иә сондықтан ана қарынға бірдеме жүргізсе жыланның басы қайтса сол кезде сен мысалы кешке ораза ұстап келіп қандай уағыз айтып жатсаң да тыңдамай ана тамақты ауыз ашқанша асқасың ғой иә yeah. дәл сол сияқты бірінші нәпсіні қанағаттандырып тамақ беріп алып одан уағыз айтса ана жаймен отырып керемет тыңдайды да mm -hmm. көрдіңіз ба yeah. тактика okay. бірінші туған туысын жинаған кезде насихат айтпаған екен сөйтіп тамақ берген екен екінші күн тағы да бір қонаққа шақырып тамақ берген үшіншісінде ғана барып айтқан мен осылай пайғамбар болып жіберілдім мынау бүкіл сендердің табынып пайда бермейді деген сияқты сондай бір лақапқар шыққан ғой сонда сен үш күн бойы тамақ беруде астарында өзіңді солай көрсеткің келді ма деген сияқты енді mm -hmm. ондай да болады да бірақ бір адамға сен су берсең саған жыли түседі mm -hmm. бір адамға бір ә, мынандай кәмпит берсең ол да сенің жаныңнан табылады ал сен құр уағыз айтсаң ол мына кәмпитті беріп бергендей әсер етпейді mm -hmm. сен бірінші кофеіңді бердің мына жерде суын ішкеннен кейін біз бекеңне айтады ойбай бекеңнің аузына қарап отырамыз өйкені кофесін ішіп отыр yeah. шоколадын жеп отыр бізді құрметтеп отыр сыйлап отыр суын ішіп алдық сосын ары қарай саған деген емін еркін әңгіме кетеді саған жақындай түсеміз х м mm -hmm. көрдіңіз ба тамақтың ар жағында қандай мәселе жатыр мысалы yeah, so, дұрыс істепз ғой оны. дұрыс істеппіз ғой мынау сен сүннетті жандандырып отырсың yeah, мына жерде иәіз ісқызбайды yeah, деген осы әне ә. қазір мына кофені ішіп алғаннан кейін қызып айтып ватырмыз деп па бәрекелді жаңа сіз айтып вотырсыз ғой мен малайзиядаоқн оқығанда жұманың мереке екенін сонда түсіндім бізде мешіттерге енді өзіңіз білесіз ғой қалай жүрдің солай спортивпен бара саласыз футболкамен өзіңіз айтпақшы USA бара саламыз бірақ мен ештеңе шапан бір тақия ештеңе апармаппын бір жыл оқыдым ана малайлықтар арабтар именно вот бесінші күні бар ғой ұлттық киімдерін киіп шығады ғой мысалы ұлттық киімдерін таңертең біз сабақаңаы тоғызда бәрі ұлттық киімде мен отырамын американың спортивкасын киіп битіп джинсын киіп деген сияқты сол кезде бір шапана килмеппін ғой деппін ғой сол кезде кәдімгі праздник мереке қылып өткізеді мм сол күні солай киінеді малайзияда екі жыл болдыңыз иә бір жыл болды а бір жыл болдыңыз иә бәрі ұлттық киімдерін киіп шығады қандай керемет иә иә бізде ондай жоқ жұманы мереке ретінде сезінеді ғой иә кәдімгі и өзің де сондай неде боласың да аналардың бәрі ұлттық арабтар әркімдікі әртүрлі ғой иә yeah, иә yeah. yeah, біреудікі былай саудитардікі андай бірдемемен киінеді біреулері просто бүйтіп орамал байлап алады ну бру... сол кезде түсінесің ғой мереке yeah. екенін сөйтіп подачалары бізге не, күшті ұсынылады да сол mm -hmm. mm -hmm. жаңағы айтайын дегенім тағы да біріне айтып біріне түсіпватырмыз жұма күні әрбір адам барған сайын уағыз тыңдаған кезде өзінің рухани үлкен заряд алып шығады сөйтіп екінші жұмаға жетеді екінші жұма бұл не машинаның мотордың майын ауыстырған сияқты ғой майын ауыстырмай көр уақытынан асып кеткеннен кейін ол қараяды қарайғаннан кейін не істейді жайлап жайлап ол басқа жап саштардың барлығын құрта бастайды өзі кетеді соғады мотор соққаннан болды ғой машинаң өшеді ғой иә жүрек ал жүрек дәл сол сияқты да жүрекке керекті ол алланы еске алып тұр құранда жүректер алланы еске алған кезде ғана жай табады дейді ол жаңағы иә ішімдік үшім, ішуіңмен немесе жаңағы казинода жүруіңмен немесе ә, кереметтей бір жерге барып демалып келуіңмен ол жаңағы жүрегің жай таппайды ол ары қарай іздене береді адам м наркоман болған адам онымен тыныштанбайды ары қарай күнде алып тұрғысы келеді ішімдік ішкен адам тағы да содан рахат алғысы келеді бірақ зияны шаң тегіз екенін біліп тұрса да оны іше бергісі келеді да өйткені ол жай таппай жатыр жүрек ал жүрек тек өзінің еңді өзің жаратушыды еске алған кезде ғана жай тауы орнығады ғой ал ол сол жаңағы майыңды ауыстырған сияқты зарядты уағыз тыңдаған кезде адам жүрегі рахаттанады уағыздың ішінде алланы еске алу ғой көрдіңіз ба мәселе сонда сондықтан мына мәулітте сол сияқты адам баласына бір заряд беру үхым, үхым. адам баласына бір жылға жететіндей қылып пайғамбарымыз таныту сол саахйх аламды сосын бір жылға ғана емес өмір бойы қалған өмірінде сол пайғамбар сияқты болуға тырысу мхм өйткені сендерге ең үлгі өнеге ол пайғамбар деп құранда тағы да айтқан алла тағаланың да айтқан аяты бар сендерге пайғамбар өте жоғарғы үлгі өнеге дейді сондықтан ол алланың өзі де рас сөзі де рас рас сөз еш уақытта жалған болмас деп айтқандай құранда ешбір жалғандық жоқ әрбір айтылған нәрсе ақиқат хақ сондықтан әрбір аятқа амал жасап қалуға пайғамбарға жақындап қалуға үлкен бір мүмкіншілік айы бұл дұрыс дұрыс бір ана бәдәуи деген білесіздер ғой бәдәуи деген мына арабтардың ыыы шөл далада өмір сүретін кішкене мәдениеттен де өркениеттен де артта қалған адамдарды айтады ғой бір бәдәуи келіп пайғамбармызға айтыпты салаллаху алейхи қиямет қашан болады деп ақыры заман енді олардың сұрақтары да өзі біртүрлі ғой бі? прямой иә yeah, прямой ғой қиямет ақыр заман қашан болады дегенде пайғамбарымыз да соған сәйкес жауап берген ғой сен қияметке не дайындадың деген ғой ал ертең болып қалды дейік л қазі бір сағаттан кейін болып қалды не дайындалдың деген ғой сол кезде ана бәдәуидің да айтқан жақсы нәрсесі алла мен пайғамбарды жақсы көремін деген ғой сонда пайғамбар хусалам не дейдікімде кім деген, бұл дүниеде нені жақсы көрсе ол сол қиямет күні бірге болады деген екен көрдіңіз ба Әй, яғни ә, бұл мәулетте сен пайғамбарымызды жақсы көретін пайғамбарға жақындататын амалдарды көбірек жасаса ертеңгі күні пайғамбарымыздың шапағатына кенелесің пайғамбармен бірге болатындығыңызды жеткізіп отыр яғни пайғамбарға жақындай түсетін бір үлкен ерекше ай екендігін сезіну керек та бұл айды мысалы адам баласы дүниеме қатты жақын болсаң қияметте сен дүниемен бірге тірілесің әйеліңді жақсы көр басқасынан иә yeah, жақын болсаң сол әйелімен бірге тірілесің yeah. әйелдің әйелін бәрі пайғамбардың жанында жүргенде сен әйеліңің жанында жүресің yeah. енді әйелің салиқалы жақсы жұмақта бірге жүрсең yeah, жақсы ғой yeah, оның әңгмсі басқа дейсің оның әңгімесі yeah. басқа енді иә yeah. yeah. ал енді бұл жерде біріншіге нені қойып тұрсың сол ғой яғни алланы қойып тұрсың ба пайғамбарын көріп тұрсың ба әлде ә, дүниеби нәпсіңді қанағаттандыратын нәрсені қойып тұрсың ба деген нәрсе ғой сондықтан бұл жерде пайғамбарға негізі мына нәрсені де білу керек та мысалы жаңа бір ә, беке айтып қалдыңыз ғой кімде кім пайғамбарды да, әке шешесінен де бала шағасынан да жақсы көрмейінше иман толық болмайды кейбір адамдар сұрайды а сонда не пайғамбар особый что ли деген жаңағытр да. орысша айтқан ол не ерекше ма Үх. біз оны пайғамбарды не үшін әкемнен жақсы көрем менің әкем мені өмірге әкелген әкем мені жанымда бақ қаққан өсірген а мен не пайғамбарды жақсы көруім керек О, саған пайғамбар өзі бұл жерде тәкапарланып тұрған жоқ па деген алла сақтасын сондай ой келеді ғой дұрыс па анақай меніңше бұл жерде тереңірек үңілу керек пайғамбарымыз салаахуймның бұл жерде айтуы яғни пайғамбар өзін тәкаппарлыққа менмендікке барып мені бәрінен жоғары көр, көрмейінше жақсы көрмейінше Иман толық болмайды деуінің астарында сен пайғамбарды неғұрлым жақсы танып неғұрлым пайғамбарымызға жақындай түссең соғұрлым сен әке шешеңнің қадір қасиетін білесің деген сөз өйткені <с Nerd> пайғамбарымыз айтады әке шешеңе кімде кім дегім, ә, разы қылса ол алла мен расулдың разы қылғаны дейді хадисте айтады ол ал кімде кім әке разы қылмаса ашуландырса ол алла мен расулын ашуландырған uh -huh. ал бір жорыққа кетіп бара жатқан сахаба келіп айтады ғой менің әке шешем жылап қалды осы жерге бармауыма қарсы болды баруыма uh -huh. не істеуім керек деген кезде сен қалай жылап қалса солай барып ү екеуін күлдір деді қуант қалай жылап қалса солай қуантып күлдір дейді да яғни екеуін қалай жылаттың солай күлдір күлдірді иә күлдір деп күлдірді сондықтан бұл жерде пайғамбарымызды білу арқылы сен көршінің хаққын білесің пайғамбарын білу арқылы сен туысқаныңның қарым қатынасы қандай болу керек екенін білесің пайғамбарды білу арқылы сен әкенің қо, отбасындағы міндеті қандай екендігін ананың өзінің отбасындағы күйеуінің алдындағы міндеті қандай екендігін баланың алдында баланың әкенің алдындағы міндет бәрін айтып кеткен ғой көрдіңіз ба пайғамбарды яғни жақсы көрмейінше деген астарында солай адамға мотивация беріп тұр ғой жерде Бұлай, солай түсіну керек та пайғамбарымызды ол соғырдай кім деп іздейсің ғой ол өзін бәрінен де жақсы көр кім екен деп ары қарай ізденіп -өр баянымен танысып хадистердің астына үңілсең былай қарасаң өзіңнің отбасыңның бақытын екі дүниеде жаңағы ә, жақсы өмір сүру соның барлығын айтып кеткендігіне көзің жетеді де э, ей расул алла шынымен де сені бәрінен жақсы көргенім қандай маған жақсылық келді деп екі дүниеде бақытқа жет, көзің жеткен кезде айта аласың түсінесің ә? иә түсінесің міне содан кейін ә? барып мен былай түсіндім де алтаке көбінесе маған енді бұл да өте жақсы не ғой пікір жалпы екінші мен мынандай пікірге келдім де жаңағыдай ақыретте тұрғанда ертең ешқандай адвокат болмайды да сені қорғайтын енді біз ертең қисық қисық -қис намаздарымызбен барамыз қисық қисық -қис бір амалдарымызбен барамыз бірақ әйтеуір енді алланың қалауымен жүрегімізде бір түйірдей иман болғаннан кейін пайғамбарымыздың ана сәждеден бас басымен жаңағы тұрмауы бар ғой сол маған әсер етті сонда түсіндім пайғамбарды ерекше жақсы керек екен өйткені ол сен үшін тұрады да yeah. иә сен сен жәннатқа кірмей ол басын көтермеймін деп тұрады ғой дұрыс тұрас сол жағы мен түсініп қатты алдым ол жерде әке шешең саған көмектесе алмайды иә өйткені әке шешең өзіңнің халыңа түседі сенің с шпаға шағат сондай рахмет алла разы болсын кереметіне енді ердос бауырымыз жалпы өзіңіз де көріп жүрген боларсыз мына әлеуметтік желіде халық көріп жүр қазір өздері бір жамағат бауырлар болып Ә, қорлары бар м мұқтаждарға көмектеседі үй алып береді да біз қалай еді бағы иә мейірім бағы деген mm. өздерінің қорлары бар енді yeah, халықтың yeah, себепкерлігімен бұлар жағдай ортада бір қалайды мост болып дегендей көпір болып жұмыс жасап ол да өте қиын жұмыс мен білемін да халықтан ақша жинап сбор деген ааған етеп жауап берудің өзі енді да бөлек жүрек керек бөлек жүрекоңай жаңа біз өзіміз осы махамбет осы атырау облысына махамбет ауылына барып келдік ыыы сол жерде бір бес қыз жетім ыыынді жастар әртүрлі ыыы анасы дүниеден өткен әкесі тастап кеткен деген бізге хабар келді м ыыы соларға біз үй беріп кележатырық өзімде қында иә қасымда бірде бірге болдым енді ана жерде бір жылау мүмкін емес аналарды көріп бар ғой жыламау а жыламауалдық қой иә жылап т алдық кішкене жыламау мүмкін емес деген иә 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 ойым түсіндіңіздер иә жыламау мүмкін емес жалпы осы қор туралы кішкене айтсаң енді бағана бол даа пайғамбарымыздың мектебінен шығып тұр ғой жаңағы мейірімділікті айтып жатыр ол бостан бос сіздер ойдан алған жоқсыңдар ғой мейірімділік деп ол бір оның артында үлкен сауалмен танысқасын ыыы жалпы ертең әжірімен танысқасын ертең анда үлкен қандай құжат болатынымен танысқансын сендер осындай аға барып тұрсыңдар ашып тұрсыңдар осы туралы кішкене бір әңгімелессек мейірімділік туралы жалпы біздің енді қоғам өзің бағана айтып отырық қой жүрек қатайып кеткен осы садақа ғана адамның жүрегін не істейді екен ғой жібітеді жібітедісытурасөйлесек алла риза болсын жалпы енді бұл мейірім бағы қоры енді біздіңырлы бұл әлі бір жыл болған жоқ а енді д алла қаласа осы желтоқсан айында бір жыл болады неше үй бердіңдер он төртінші үй он төртінші үй иә алланың қалауымен алланың сәттілігімен ғана ыы жалпы негізгі бұл қордың ашылуы былтыр жетісай қаласын су басты ғой иә иә су басқан кезде су басқан кезде сол кезде жігіттердің жаңағы ойына келген дүние ғой жігіттердің ойына келген дүние жалпы енді оның алдында сол анау алматы қаласында тұрған екен өзіңіз білесіз ғой дінио өзіміздің қазақстан мұсылмандар діни басқармасының жаңағы себепкерлігімен біраз әйтеуір шамамыз жеткенше болса, діни исламға қызметіміз жасайық өнерімізбен болса да біздер әйтеуір бір халыққа пайдамыз тигізейік деген ниетпен жүрдік енді м жалпы бұл жаңа қордың жетекшілері былай айтқанда жаңа өзіміздің ұстаздардың шәкірттері енді бөліп жарып атын атап түсін түстемей ақ қояйынсоларданәсерленген әсерленгендер ғой сонымен енді сол кезде сол су басқан кезде біз осы алматы қаласынан жаңағыдай үлкен бір жаңағы бір немен фурамен не апардық жаңағы продукты киім полный тамақ не керек бар аяқ киім бүткіл жаңағы сол кезде барып сол жаңағы судың астында қалып кеткен үйлердің бәрін көзбен көрдік қой енді ана судың астында жатқан кәдімгі бір ауыл деген кәдімгі арал сияқты болып қалған ана судың астында сонда кішкене жүрекке бір әйтеуір алла тағала бір мейірімділік оятып сол жерден жаңағы бауырларымыз сол жерден бастап бір бастады жалпы негізі бірінші жаңаы мұқтаж отбасыларға продукт авар бастаған еді азық түлігін ай сайын былай былай деп сон сол жерде ой келіп балдармен ақылдасып жігіттер осындай осындай жағдай деп жаңа мейірім бақ деп атын қойып сонымен жаңа тек қана мұқтаж отбасыларға үй әперу мәселесінде жігіттер жаңағы бисмилля деп аллаға тәуекел етіп бастап кетті енді тек үй ма? тек үй тек үй одан кейін бұның талаптары бар жаңағыдай ыыы қалай айтса болады талаптары ыыы көп балалы ана болу керек жесір ана болу керек өйткені ажырасқанда да болмайды деген мәселе өйткені ол ажырасқан отбасылар кейде қосылып жататын жағдайлар болады мысалы үшін жаңағы асыраушысы бар ғой оның ия болмаса балалар өскенде де жаңағы балиғат жасынан асып кеткен он сегіз жастан асқан өз өзін асырай алатын жағдайға жеткен анасын асырай алатын жағдай жеткен деген сияқты да өзі нелері бар бұл жерде жаңағы бір жағдайға қарайсыңдар ғой балапандар әлі кішкентай кішкентай өзін асырай алмайтын жағдайда болып жүрген отбасыларға көмектесу ретінде сонымен алланың қалауымен әйтеуір осы бір отбасын түсіріп бастадық әльхамдулиллах халыққа тараттық жарияладық мінекей осындай отбасы деп мынау жетім отбасы жесір ана осындай қазір ауру сондай деп халықта халық қазына ғой шамасы жеткенше берді салады ақшасын сонымен сол халықтың жинаған қаражатын жаңағыде отбасыларға үй әперіп сөйтіп халыққа отчетын тапсырып мінекей сіздердің берген аманаттарыңыз осы отбасыға тапсырылды деп сөйтіп жүрдік енді сол осы жақында ғана бір апта екі апта бұрын ы осы қазақстанға әсіресе қатты тарап кетті мына тележкада тұрып жатқан отбасы кәдімгі бір отбасы бес бала шағасымен тележка анау мақтаның тележкасы бар ғой мхм сода тұрып келген ғой ол анау бір мақта заводтың несі да заводтың жаңағыдай заводтың несі болады ғой гаражы гараж гаражы жерде тұрып жатқан ана қарауы бір комнаталы қарауылханада бес баласымен күйеуі әйелі бәрі тұрып жатқан күйеуі жаңа ауру кісі ішін бәрін кесіп тастаған ана видеода көрсеңіздер болады жарамай қалған ештеңеге уже жарамайды уже сонда сол кісіні барып түсірдік өте қатты енді аянышты жағдай өте кәдімгі жүрегің ауырады анаы көрген кезде ы бес балашы кәдімгі ойлан телевизор телевиз... тұр сол тележканың үстінде тұрып жатыр ғой енді былай айтқанда оны халыққа тараттық алланың қалауымен сол халық көрді содан сол халық жиналды ақша жиналды сонымен үйді барып өткенде ғана тапсырдық альхамдулилля Сонымен бұл видео жаңағы біраз адамдардың жалпы қалай айтса болады алла тағала жүрегін ашып жіберді да сол кезде осы шақтан біздің бір апамыз хабарласып мен алланың разылығы үшін мен зекетімді беремін жаңағы отбасыға мен өзім зекетімді беремін бисмилля деген сияқты ойлар айтты сонымен енді біз апаммен сөйлесіп жаңағы осы махамбет ауданында тұрады барып қарадық неғылдық қарасақ керемет үй жаңа бейбітте барып көрді жап жаңа жып жылы газ су светі а несіменва жиһаздарымен бәрлі жиһаздарымен керемет үй енді анау сонымен алланың разылығы үшін осы отбасымды беремін деп сонымен біз апаға түсіндіріп айттық апа мүмкіндік болатын болса біз, біз осы жақтан мұқтаж отбасын тауып берейік сізге деп сонымен қордың жігіттері осы жаққа келіп кірісті полный мен өйткені бана кісілер басқа жерде yeah, тұрап, басқа жердікі баоларпросто келе алмайды ғой бәрін тастап шымкенттікі mm -hmm. yeah, ма иә олар шымкентікі іы жаңағы келешіде тұрып жатқан отбасы шымкенттік а мен ойлап отырмын осы жердегі деп иә жоқ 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 шымкенті ауыстырп жіберген ғой жаңағы ал олар енді ол жақтан бұлжаққа көшіп келе алмайды ғой туған жерлері ана жұмыстары бар иә жұмыстары ағайын тума соныменсйіп осыақт ау р иә осы жақта мұқтаж отбасын тауып бердік ол жер деген анасы жаңағы бес қыз ғой бес қыз ана, анас анасы қайтыс болып кеткен жетім с енді да жаңағы өзінің анасының туған әпкесі өзінің қамқорлығын алған екен да қамқорлығын соны бағып бағып жатыр екен осы отбасын тауып бүгін ғана барып алланың қалауымен жаңағы жап жаңа, жаңа үйге керемет үйге кіргізіп қайттық жалпы енді бұл жерден шығатын мағына жалпы мынандай нәрсе жаңағыдай құранда айтады ғой мен жындармен адам адамзат баласын өзіме құлшылық етулер үшін ғана жараттым деп ғойемаған құлшылық ету үшін біздің енді жалпы өзіңіз де білесіз жаратылу мақсатымыз айқындап берді д алла тағала енді ары қарай денсаулығың тұр садақа мысалы үшін да адам жаңағы бірінші дүниесі болатын болса дүниенен садақа бер екінші садақаң мал дүниең болмаса онда тамағыңнан бер тамағыңнан болмаса онда күш қуатың өзіңді жұмса мысалы ұстаздарымыз айтады ғой өзіңді жұмса әйтеуір қалай да болғанда да амалыңды ете бер деп тұр да амалыңды жаса өйткені ертең иншалла ақыретке алланың алдына, алдына, алдына барған кезде ертең бір құжат беруіміз керек та раббым сенің разылығың үшін мен н амал істедім деген mm кезде -hmm. мүмкін ойлаймыз осы бір әйтеуір бір жалпы біздің қалтамыздан шығып жатқан дүние емес қой халықтан жиналып жатыр мүмкін әйтеуір осы амалымыздан раббымыз бізге риза болып ей құлым деп жаңағы біздің жүзімізді жарықылатын амал болса екен деген mm -hmm. ниетпен ғана жасалып mm -hmm. дүние де mm -hmm. қабыл болсын yeah, ә, иә амин амин сөйтіп әйтеуір аллаға шүкір осы амалды жасап жатырмыз қазір қаншама халық алхамдулилла ә, жалпы бір жағынан осы мынау садақа деген нәрсе бір адамдарға бір үйреншікті дүние болып қалды да hmm. кәдімгі видео жариялаймыз халм күтіп отырады халық ына инстаграм дүние бар ғой енді okay. инстаграм дүние қазір жазады маған кейде сәл бір екі аптадан бір айдан кешігіп қаламыз ғой ереке ердос аға сіздер мынау келесі отбасын шығармай қалдыңыздар ғой біз садақамыз дайындап отыр едік сіздерге салуға yeah, деп маған жазады көптеген өйткені okay. халық үйреніп қалды да hmm. и оның үстіне былай айтқанда қазір интернеттің заманы көп ыы ә, жаңадегідей бір ыыы алаяқтар hmm. yeah, да көбейіп кетті мм алаяқтар да ыы шынында да бір рет шығардың ғой да видео иә ер достарының артынан жаңағы бір не жасап алып ақша жинап жүр ме да маған мынандай бір отбасы атынан иә иә сөйтіп жасайды сондай сондайлар шығып кеткен мынандай жағдай болған мысалы үшін жаңағы ыыы бір парақша өзі бір сондай бір белгілі бір адам бар сөйтеді кімге жазады ғой жаңағы анау инстаграмда сіз бір пост шығарсаңыз астына жаңағы бір халық көмек сұрап жазады менің балам ауру еді иә жаңағы көмектесіп жіберіңіздерші о шетелге емдеуендер деп сөйтіп жаңгілерге жазады екен ауру адамдарға мен ердос қанаевты танимын ердос қанаевты танимын сіз маған осындай ақша берсеңіз мен сіз ердос қанаевқа айтам, бұл постына шығарып береді сізге ақша жинауға деп бизнесі тіпті бар ғой бана қайырымдылық жасауды бизнес қылып жіберген мысалы халықтан жиналған жңа миллион дейікші екі миллион үш миллион соның бір отыз жиырма пайызын өзіне алады анау садақадан былай айтқанда садақаны кәімгі не қылып жіберген ғой бизнес қылып жіберген да садақаның ішінен де мысалы сіздер енді тап таза алланың разылығы үшін жасап асыңға ештеңе бір тиын алмайсыңдар жоқ иә бұл жерде алланың разылығы үшін жасалған дүние халықтың кәдімгі ақшасын отчетынан беріп отырамыз халыққа түсіндіріп мінекей сіздердің аманатыңыз мынау мынандай дүние мынандай үй алынды мынандай отбасыұ ұрыс деп қазір сенімге кірудің өзі қиын ғой а шығу да қиын осындай негізі аллаға шүкір деп айтайық та қазақ елінде өз біз негізі әу бастан қазақтың болмысында садақа беру жомарттық деген нәрсе бар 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 соны қазір оятуымыз керек қайтадан мысалы оянбай қалғандар болса оятып соған себуші болуымыз керек соны қазір көріп жатырмыз мысалы мейірім бауыры, дейміз тағы да орысшада да бір бауырларымыз мысалы сондай бір нелер жобалар асар оңай ғой иә соны а жүр иә қарекет сосын муфтияттың ішінде елес пәтерге деген ол жан жақты бүйтіп кете берген де дұрыс та ол өйткені әркімге алла тағала ниетіне қарай сауабын береді ғой сосын кейін құранда аятта бар жақсылықта жарысыңдар деген жақсылық қойиә айрат қаншама адамдарға Ә, біз қуанышына кенеліп жатырмыз ә, ә. қаншама отбасының баспаналы болып қалуына себепші болып жатырмыз қаншама жесір мен жетімдердің көз жасының тыйылуына себепші болып қалып жатырмыз ә. одан артық қандай бақыт керек ә. одан артық қандай сауап іс керек ә. сондықтан қолдан келгенше істей ә, алған істі алла разылығы үшін жасау керек деп ойлаймын ә. осы істеріңізге алла сауаптар ә. желсін ә. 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 біздерде мына екі жыл бұрын бастаы ә. ә. осы атырау облысының өзінде 28 сегіз пәтер бар ал енді ол муфтияттың атынан болад ма қалай біздің орта иә негізі елу ес пәтерге деген муфтияттың жобасының атынан зекет жаңағы қорының соның аыа әр облыс өзінше жасап жатыр мы атырау халқы өте бір ерекше жомарт халық жомарт халық негізі жаңа айтып ватырсыз көрдіңіз ба бір пәтерді көре салысымен ана біра отбасын пәтерімді беремін деп шағып жатыр да сондай жомарт жандар аллаға шүкір көзімізбен көріп жатырмыз кешегі мына біздер осы жерде ыыы атырау облысында не жоқ қариялар орталығы жоқ не медресе сол туралы айтыңызшы иә мына сұрақтарыма иә жаңағы медресе туралы кішкене иә соны мысалы ы бір жігітке айтқам енді дүниені ешкім арқалап о дүниеге әкетпейді барлығымызға бұйыратын екі метр мата сосын екі метр жер одан басқа ештеңе бұйырмайды былай айтқан кезде да н ұзындығын алған кезде былай ыы сол үшін артында бір үлкен алланың берген мүлкін алла жолында ыыысапп кету сарып сарп етіп кету ол екінің бұрын қолынан келе бермейтін де нәрсе сіз осы қаншама қариларымыздың шығуына себепші болып қалсаңызшы деп бір бауырымызға жамағатта ой тастадым ол бауырымызда бірден құптап сондай бір керемет асыған бай болмаса да өзіне жетерлік дәулеті бар сол кісі осы қаланың шетінде береке деген ауылдан бір апамыз апамыз қайтардың алдында бір үлкен рестораннын осы мешіт қылыңдаршы деп тастап кеткен еді Үм. сол ресторан бос тұрған соны алдық та біз толықтай жөндеуден өткізіп ішін бәрін бөліп енді ресторан болғанан кн ашық ішінде бөлмелер шығарып соның қасында екі қаридың ұстазының үйін салып екі үш айдың ішінде бәрін бітіріп ұстаздарды да алғызып қариларды ол ниетімізге қарай бір қари келді ұстаз ол айтады менің арманым дейді өмірін соңына дейін мың қарий шығарып кету дейді да енді әрине одан әры көп болып кетсе тіпті жақсы дейді таңертеңнен кешке дейін таңғалып отыр да бестен бастап құран оқығаннан түнгі он екіге дейін жатқанға дейін он бірге бірге дейін құран оқи беретін бала да жаңағы алла ниетімне сондай бір жігітті әкеліп қойды Ө, өз қарилар шығарған екен қазір енді міне осы қарилар орталығын бастап кеттік құдайға шүкір сол жерден осы ә, атыраулық қарияларымыздың шығуына үлкен себепші болып ә, қаладыреклді ашылдыі өйткені бізде атырауда иә ашылды қазір жұмыс істеп кеттік жақында муфти хазірет наурызбай қажы келіп өзі ашып кетті жақында ашылды екі ұстаз ол жерде біз сан емес сапаға жұмыс істеп отыр ана аз бала болған сайын көбірек ұстаздың жұмыс істеуіне үлкен мүмкіншілік болады сол үшін біздер жаңағы сегіз баланы қарилыққа алты баланы имандыққа деп оқытып жатырмызим алты бала ертең мына жиырма бес мешіт салып жатырмыз атырауда сол жер төртеуі ашылды жиырма бір мешітте қалды сол мешіттерге осы атыраудың өзінен ауыл жерге баратын кадрлар дайындау мақсатында да сол жерді аштық ғым. оған арнайы ұстаз алдырдық нұр астана астана қаласынан нұр сұлтан қаласындағы медреседен келіп үлкен бір жақсы ғалым ұстаз сабақ беріп жатыр осындай бір орда енді медресе салып жатырмыз төрт этаждық ұлдардыкі қыздардың медресесін салып жатырмыз ол жерге де кейбір жандар келіп жаңағы фундаментін біреу көтеріп алып бірінші этажына біреу үлесін қосып дегендей ана халықпен иә сол кезде біз қарап отырмыз кейбір ана жиырма бір мешіт мешіттің өзін мен саламын мен саламын деп былай айтқан кезде өз мойнына алып алып кетіп мешіт салып жатқан бәрекелді бәрекелді сондықтан алла разы болсын дейміз осындай деймі жолды көрсетіп жіберу керек те сен мысалыкөсетіп жіберсеңіз қаншама кісілер дайын тұр ғой енді кішкене діннен не істейік ну діннен болғанда осы темадан басқа темаға көшейік мен мынандай бір тема болып отыр алтын сізге сұрақ әлеуметтік желілерде сіз туралы бір мағлұматтар шығып кетті жаңағы мешіттің көліктерін сатып өзіне үй алды деді ма, өзіңізге көлік алып алған деді ма, бір сондай бір өсектер иә тарады осы енді осы жағын дұрыстап бір ара жігін аттап ту не істеп ашып айтсаңыз өйткені бірі білсе бірі білмейді дейсіз ғой иә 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 біреу күмәндап жүр дейсіз ғой мен жеке өзім күмәнданған жоқпын біріншіден менде ондай ойда болған жоқ сіз сөйтіп күмәндансаңыз енді білмеймін басқасын не істейін иә менде ондай болған жоқ бірақ бұл жалпы әлеуметтік неде болғаннан кейін ыыы сіз дұрыс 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 жақсы сұрағыңыз өте орынды қазіргі таңда ііі бұл мәселе негізі жүріп жатыр бірақ мен енді оған айтқамын бұл біздің мына ә, дін адам болғаннан кейін былай қабылдаймыз бәлкім біздің пенде болғаннан кейін жаңылмайтын жағы жоқ сүрінбейтін тұяғы жоқ деп қазақ бекерден бекер айтпаған кез келген адамның қатесі болуы мүмкін кез кеген адамның күнәсі болуы мүмкін сол күнәмізға каффарат ретінде берілген алланың кішігірім сынағы деп қараймыз біріншіден ә, мен ә, адам енді артымыздан енді бұл мәселені жазды алла кешсін мен де кештім деп айтамын біріншіден айтатыным осы екіншіден бұл мәселе негізі астарына қарайтын <кос> болс төрт төр көлік сатылды оны өз үйіне алып жатыр деген әңгіме айтылған ғой <кос> төрт көлік сатылып сатылған <кос> <кос> бірақ ол қандай көлік мен ана қалжыңдап бір жігіттер ы өзіміздің әріптестер айтады ғой төрт көлік саы сатып жіберіпсің ғой дейді да мен айтамын ажалың келіп өмірден өтсе сенің де жаназаң шығарылады деймін ғой жаңағы сол сияқты бұл көліктердің үшеуі ескеріп тозығы жетіп шіріп тұрған көліктер ғой ажалы келген иә былай айтқанда ажалы келген діени тұрғыдан ал енді оны неге сатпасқа Үху. енді оны сырапқа босқа тұрғаннан гөрі ол мешітке қызметтік пәтер алоның орнына алып қояйық деген жақсы ниетпен сатылды Үм. Үм. сөйтіп үшеуін сатылды одан кейін жаңағы бізде тағы да екі жип болды Үм. біреуін әкімшілік тарапынан кәсіпкерлер арқылы берген біреуін төкен олы деген осы жерде білеміз үлкен ағамыз сол кісі берген батыржан имамға Үм. енді екі көлік тұрғаннан кейін біреуін ескілеуін сатайық ана үйге жетпей жатыр үш көлігіміз өйткені мешіттің атында дін қызметкерінің үйі жоқ мысалы өз басым аренда тұрамын мх so, аренда тұраын менің енді облыстық деңгейден үлкен жауапкершілікті менің мойныма артып жібергеннен кейін мен ойлаймын ол анда квартирада мында квартира осы жерге келгеннен бері үш рет көштік өзі ол да жұмысыңызға кері әсер етеді ә, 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 әрине әрине сол үшін бұл жерде неге қызметтік пәтер болмасқа деген бір үлкен ой келді ғам. соған әрекет жасадық аллаға шүкір әрекетімізге қарай берекеті болды үш квартира жаңағы үш көлікпен жаңағы төкентан ауылының енді жб қымбаттау прада тоғыз миллион төрт жүз мыңға өтсе қалғаны жаңағы барлығы он бір миллион сегіз жүз мың өтті он екі миллион деп алыңызшы он екі миллионға төрт бөлмелі үй келмейді білесіз жаңа оны бір осы жерде атын айтпай ақ қояйын оны мен жұмада да айттым ол кісіге алғыс хатымызды сол кісі маған осы ақшаңыз беріңіз мен қалған ақшамды өзім қосып пәтерді алып берейін деп жиырма бес отыз миллионның үйін алып мешітке қызметтік үй ретінде берді әльхамдулиляәркелі енді ол үйге қазір жөндеу жұмыстары жүріп жатыр жаңа үйде? кезде жаңа үйге біз кіреміз ол үй мен кеткен кезде қызметтік іі пәтер болып мешіттің атында қалады дұрыс менен кейінгадам ол арендада жүрмеу керек менің ойым сол яғни жаңа бір үйде тұрсын келгенде уайымдамасын семьясы сол жерде болсын одан кейін барып ол өз қызметін алла разылығы үшін ойланбастан жасасын дұрыс, деген мақсатта істелген еді ғой дұрыс яғни үй, үй, yeah. үйді сіз өзіңізге алған жоқсыз үйді ғой үйді, керек үйдіммеітке енді ендіаман сондай халықты кешіріңіз жоқ мен кешіремін ғ өйткені егерде мен ойлаймын өзім сондай іске шынымен де, де ана айтылғандай алып қойған болсам әрине қарай алмас едім ешкімге даже мен көшеде жүрмес едім деп ойлаймын да мен ар жағым арым таза болғаннан кейін жаңағындай алла үшін жасалғаннан кейін мен бетім ашық айтқан кезде кез келген жерде оған жауабым дайын енді бұл жерде жаңа айтып өткенімдей мен кешіремін қандай адам болса да жазсаа енді жазған адаммен де сөйлестім да ә, біздің иә атырауда емес атырау жоқ мен оның нөмірін таптым ә, ә. сөйтіп сарасам ол деген алматыда тұрады екен сіз көрдіңіз ба осы пәтерді мен өзім алып жатқан немесе машинаның ақшасы қалай сатылғандығын көзіңіз жеткіздіңіз ба ол бізде машина сату үшін оңай емес алдында мына жерде тұрған сата салып әлгі өзіңнің машинаңды сатып ала салған сияқты емес бұл мешіттің мүлкі болған деген сен оның келісімімен хаттама толтырасың жаңағы алқа мүшесі бар мешіттің олардың барлығы қолын қоюмен оның оценкасы жасалынады бағасы mm -hmm. арнайы орталықтан yeah, yeah, yeah. одан кейін барып сен муфтиятқа жібересің муфтияттан аласың мақұлдық одан кейін барып жаңағы сен сатасың ол қаражатың еще mm -hmm. мешітке түседі mm -hmm. ол мешіттегі қаражаттың барлығы муфтияттан қадағаланып қаралып қайда кеткенін бәрін несебін бересің mm -hmm. mm -hmm. сондықтан солай сатылатын машина mm -hmm. ал сіз осыны көрмей қалай жаза салдыңыз аға деп мен журналистке өзім шығып айттым ол кісі маған біреулер айтты солай жазып салдым енді алла кешсін деймін енді оны бәрін айтқан адамға да жазған адамды да алла кешсін бізде кештік деп айтамын енді бұл мәселені негізі көп жерде қозғамаймын да мән де енді қазір сұрап жатқаннан кейін біреу болмасын біреу күмәнданып қалды ғой бұл жерде мен не үшін жауап беремін боған толыққанда себебі біз имамбыз имам деген ат қасиетті де қадірлі ат мен болайын басқасы болсын сол имам деген атқа пайғамбардың иә былай айтқанда пайғамбарымыздың ізбасары ғой енді сондай имам адамдар ә, осындай нәрсені жасағанда басқа кім не жасамайды деген сұрақты жауабын беру мақсатында бұған мен айтамын толыққанды дұрыс дұрыс одан кейін мешіт деген алланың үйі дұрс. сол мешітке кір келмесін деген дұрс, дұрс. айтамын үшіншіден біздің насихаттап жүргеніміз ол ислам діні исламдан таза дін дұрыс сол дінімізге кір түспесін деген мақсатта бұған жауап беремін дұрыс өте дұрыс өте дұрыс ал әйтпесе жеке нәпсіме мәселені былай қараған аллаға тапсырамын ғой сондай енді бұны айдар бауырымыз сіздердег жігіттеі ыыы ә, маған шығып ой алтеке сіздің мұндай жасамайтының білемін деп алла разы болсын өзінің инстаграмына да осы біздің іыы ә, жұмысымызды кішкене айтып өзі жазды иә иә ол шығарды пост ретінде шығарды да кімді иә алтекеңді не істеп ғестімеін ол жағдайды мүлдем естол мен мен де естіген жоқпын оны мен тек сол айдарды көріп қалдым да біріншіден ол маған қызық емес мысалы тіпті даже біреудің мысалы оны ә. несі не керек мысалы да былай алтеке діни енді мына халыққа алла разы болсын қазір бүкіл келгеннен бері екі жыл болды ғой істің бәрін көріп отыр алла разы болсын иә бірінші алла көріп отыр екінші халық көріп отыр халықтан алла разы болсын деп айтамын апалар да аталар да жамағат та келіп біздің мына нәрсеге естіген кезде жүрегіміз ауырды біз алладан дұға қылдық Mm -hmm. сізге енді бұл шайтан жұмысыңызға араласып жатыр сіз осы үшін осы жерді тастап кетпесеңізші сіздің істеп жатқан нәрсеңіздің бәрін көріп отырмыз деп айтқан сөзі өте бір керемет маған демеу бол, деме болды да. алла разы болсын деп айтамын алт ке yeah. алла разы болсын сізге біз мен жалпы сіз туралы жақсы нәрсе естимін өзгерістер туралы аллах тағала енді ыы ә, қалай айты сізді сынаған ғой дұрыта Слая... бір жағынан yeah. күштетіп жаңағыдай өзіңіздің ыыы ә, күнәларыңызды төгіп берді сол so, ғой ана хасан басаридің қалға... айтқаны бар да үстінен жала жабылған кезде хасан басыр айтады екен менің әмал дәптеріме әльхамдулилля сауап жазылды и күнәм кешірілді деп қуанады екен жала жабылған ал сол жала жапқан адам дейді менің бойымда жоқ нәрсені айтқан адам маған келсе дейді алдыма мен ол адамды құрма берер едім дейді да Оға оған ұрысу емес құрмет жасаймын деп тұр оны жазалау емес оған құрма беріп міне рахмет сізге деп айтатын едім өйткені күнәм кешіліп жатыр дейді да ә. дәптеріме сауап жазылыпжатыр несін ренжисіңдер иә сондықтан біздің дін адамдарымыз осы жағынан қараймыз әрине біздің аллаға жақындата түсуге пайғамбарымызға жақындата түсуге көбірек тақуалығымызды арттыруға құлшылығымызды күшейтуге дұға истиғфар айтуымызға үлкен себепші болды расын айтқан кезде бұрынғыдан да айтуға көбірек ііі жасауымызға ей пенде мына мынандай нәрсе бұл кезде мынандай нәрсені ойлау керек та сен мысалы енді мен істеп жатқан жоқпын ғой мешіт салуды немесе медресе қарилар орталығы былтыр мысалы төрт жүз он миллион теңге қайырымдылық жасаппыз м осы жерде ибель аппараттар біреуі он миллион тұрады иә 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 жүз миллион теңгеге карантин кезінде он иә он ивел аппарат болницаларға апарып бердік сосын қырық сегіз концентратор жиырма сегіз миллион теңгеге дәрі дәрмек тараттық халыққа мен сізге бір нәрсе yeah. да айтайын мынандай бір неде сөз бар ағылшындарда ыыы ә, қазір ен толық есімде емес бірақ мағынасы мынандай да сені ә, сені пока естімейді сен бір қате сөз сөйлеп қоймайыншы дейді ә. яғни сіздің жаңағыдай бүкіл жасап жатқаныңыз ол көрінбейді жалпы мысалы жаңағыдай айтып ватырсыз ғой аппараттар не істедік қайырымдылық үй беріп жатырық олар оларға еленбейді пока сен жаңағыдай бір қате жасап қоймайынша ә. бұл да сіз үшін бір ә. пиар болды ә. бір жағынанқтк емес қой бұлжалпы жалпы жалпы деймі жоқ бұл жерде мен айтқым келгені мысалы осындай нәрсе жасалынып жатыр ғой алланың қалауымен жасалынып жатыр халықтың күшімен біріккеннің арқасында жасалынып жатыр да ертең шайтан лағанат ойға сақпаймүмн қой ей сен осылай жасадың деген сияқты жоқ алла тағала одан ада бол таза бол сен емес бұл жерде сен тәкаппарланып кетпе керек болса сенің абыройыңды міне жала жауапты да төмен түсіріп жібереміз халықтың ортасында деген сияқты алланың құдіретін бұл жерде бізге еске көбірек алуымыз керек дұрыс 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 біз әлсізбіз ғийбарат ей э, мен жасадым дегенге барма менмендікке салынба пенде айраңдасаң да дұрыс айраңда жер бетінде деген сияқты үлкен бір соққы берді дін мәселесі бар шоу бизнеста сонымен қатар мына көптеген қазір шоу бизнес өкілдері ңа қайырымдылық істеп жатады м соны сен қалай ойлайсың ол пиар ма енді қазір ағым білесің ғой қазір лайк жинау үшін адамдар қайырымдылықт да істеп жатыр басқаны да істепватыр енді қалай айтса болады дұрыс айтасың жалпы енді ниетке байланысты ғой әркімнің істеп жатқан ниетіне байланысты етке өйткені амалдар ниетке байланысты жалпы енді ыыы ә, кейде мына нәрсеніде не аламыз да жаңағы ұстаздарымыздан кейде жаңаы әңгімелесеміз сөйлесеміз ң сөйлесе сол кезде жаңағы мынау әсіресе осы екі осы екі хадис енді бір бірін мағынасы ұқсас қой бірақ маған бір қатты жаңадей бір дем берді да осы қайырымдылық жасауға жаңағы бас қасында жүруге деген сияқты жаңағы именно бұл жерде жаңағы жетім мен жесір айтылып келеді ғой жаңағы кімде кім жетім мен жесірдің уайымында жүрсе кімде кім жетім мен жесірдің қызметінде жүрсе дейді ол адам күндізі намаз оқып ә түн күндізі ораза ұстап түні намаз оқыған адам секілді деген де жалпы сондай сауаптар беріледі деген мағынада және екінші туған ұқсас хадисте ол адам жаңағы джихадта жүрген адам секілді дейді ғой жалпы осы хадис жалпы мен жаңа әңгімелесіп сөйлесіпй қатты маған бір күш берді да субханалла жалпы аяқ қолың сау кезде бір денеңде бойыңда қуат бар кезде неге жаңа қазақта сөз бар ғой Ері туған жеріне дейді әр адам өзің жалпы өзің осы елде туылғаннан кейін өзінің қолынан өзін ісің өзін өзін келіп тұрса неге жасамасқа алла тағала онсыз да ол жаңа жетім берсілерге қызмет еткізіп қояды бірақ басқа біреу да алла тағала бізсіз де ол кісі жаңағы отбасылығанша үйді береді алланың нығметі шексіз ғой бірақ иншалла сол ортада сені пайдаланса жақсылыққа сені пайдаланса yeah. алла тағала ол үлкен бақыт та mm -hmm. сондықтан жалпы айтар едім мен ол қызмет жасап жатқан барлық бауырлар алла риза болсын ешқайсысын бөліп жарып қарамаймыз қорлардың да көбейгені жақсы альхамдулилля жаңа mm -hmm. айтып отырмыз ғой осы арқылы бір адамның жүрегіне иман барады осы арқылы жаңад бір адам өзінің өзі садақасын күтіп отырады маған қанша адам ватсапқа да жазады да ереке сіздің неңіз шықпай қалды ғой қашан береміз м садақаны дайындап қойдым деген сияқты адам уже жігерленіп отыр адам өзі, өзі жаңадегідей кейде өздері жазады шында да біз білмейміз дейді да бір жаққа берсең жаңадегідей бір алаяқтар шығып қалуы мүмкін мына жаққа берейін сен десең сенімсіз дейді да сахих емес сондықтан ердос сен мен сен өзің жіберші біз соған сондай саған сенеміз дейді бұның yeah. өзі бір сенімдікті көрсетеді сөйтеміз де осы амалдарды жіберіп отырамыз Үмі. жалпы осы жерде шығатын мағына одан кейінгі жаңағы инша алла бір алланың алдында жаңа айтып тұрмыз ғой ертең құдай тағала ей э, құлым мен сені жараттым сен мен үшін менің разылығым үшін не істедің сен деген кезде мүмкін мүмкін жа, аңдыры, үміт етеміз жаңа айтымы ғой үміт етеміз м иншалла осы амалымыз бір алланың алдында жүзімізі жарық қылып жіберер мүмкін м өйткені мұсылман адам үрей мен үміттің арасында өмір сүру керек иншалла үмітіміз осыдан әйтеуір амалын жасаймыз жағ пайғамбар саллаллаху алхи саламда айтаы ғой алланың раымы болмаса сахаларына ешкім жәннатқа кіре алмайды деген ия расул алла сенде ма де д иә дейді мен де кіре алмаймын мхм сонда айтады ғой соны амал жасаңдар бірақ дейді амал жасаңдар деп келеді ғой сондықтан шамамыз жеткенше яғни <ан> біз олардың жүрегіне кіріспеймізде иә ешкімнің жүрегіне кіріспейміз пиар ма пиар емес п әркім ниетіне қарай табады деп тұр ғой біз талқыламаймыз біздің ниетіміз алла разылығы үшін қызмет етіп жатырмыз дейді әркімнің де ниеті солай шығар ешкімге кіріп көрмегеннен кейін ешкім сыртынан томп ішіп айта алмайсың ғой иә төген төгенбайдікі дұрыс емес ол хайп жаңағы өзін көрсету үшін жасап ватыр деп біреудің сыртына пта беруге болмайды иә алтеке вот хайп демекші жаңағыдай қазір әлеуметтік желіде өзіңіз байқайсыз ғой ба. ыыы mm -hmm. ә, адамдарға оп оңай болып кеткен yeah. ғой иәй бір бір кақ, бір мағлұмат салсаң астына дейтін енді о, адамдар ойына келгенін жазып жатады ғой yeah, yeah. ғайбат ана ғай, ғай, жерде енді ғайбат па өсек енді қорықпайтын болып кеткен де иә алла сақтасын енді әр адам өзінің не істегенінен сұралатынын білу керек судың да сұрауы бар деп қазақ жақсы айтқан ғой судың да сұрауы бар дейді әрбір жазған жазуың әрбір сөйлеген сөзің үшін алланың алдында міндетті түрде сұра мысалы пайғамбар хадисінде айтады ғой кім дейді, аллаға ақыретке сенсе жақсы сөз сөйлесін немесе үндемесін дейді да yeah, иә сондықтан үндемесін дейді ал бұл жерде хайп жинап жаңағы инстаграмда подписчигімді көбейтемін немесе менің жазғаныма қаншама адам таң қалсын сол арқылы өзі жұлдыз болғысы келсе ертең ертең күн ақыретте де тіпті бұл дүниеде оның абыройын түсіріп қоюы әбден мүмкін да соны жаза жазған мен басында айттым ғой пайғамбар бірде кімде кім дегім, бір жақсы, жақсы нәрсе істесе оны қаншама адам жалғастырып соны қоштап алып кетсе оған тоқтаусыз сауап барып тұрады ал кімде кім дегім, бір жаманшылық істеп соның артынан қаншама адам сол жамандықты жасаса тоқтаусыз күнә барып тұрады да сен жазған нәрсең фитна бүлікке апарып қаншама адамның ортасын ашып иә бұзса онда сол қаншама адам күмән түсірсе солардың барлығының күнәсі келіп саған келіп түседі ғой көрдіңіз ба содан қорқуымыз керек ана жерге жаза салу оңай оның сұрауы ертеңгі күні қиын болатынын білуіміз керек тіпті ол ол дүние емес бұл дүниенің өзінде қаншама адам жазын жазып алып айтуын айтып алып кешірім сұрап жатады ғой құрметті халқым кешіріңіздерші мен осыны білмей жазып қойыппын деп абыройы түсіп әбден отбасының семьясының туысқанының халықтың алдында абырой жұрдай болып одан кейін барып соны ісін өкінген не пайда сондықтан мен ойлаймын бұл жерде ғайбат ғайбат негізі ең ауыр күнәлардың бірі тіпті пайғамбар салллаху алхи алям хадисінде келтіреді өмірден өткен адамның етін жегенмен бірдей деп ауыр күнәсі өмірде өткен адамның етін жегенмен бірдей мұның күнәсі сондықтан алла сақтасын бұл ғайбат айтудан ыыы ә, сақтанып әрбір сөзімізді аңдып с осындай мәселелер <клес> не үшін болып жатыр деп ойлайсыздар мысалы <мұ>, неге адамдарға оңай болып кеткен <клес> жаза салу айта салу енді бұл деген өмірге келген біріншіден мән мақсатын білмеу ертең ақыретке сенбеуі былай айтқанда аллаға сенуден қалып бара жатқандығынан деп ойлаймын өйткені қазақта бір сөз бар жақсы сөз құдайдан қорықпананқорық баған, қорқ, дейді құдадан қорықпағаннан бәріне барады да адам ол нәпсісі үшін өзінің ә, бір күндігі үшін ә, іі жаңағы бір күндік нәпақат үшін бәріне барып жатыр да кешегі күні ондай осындай болды ма біздің қазақ халқын болған жоқ ата бабаларымыз құдайға қатты сенгендігі ә? ертең ақыретте ой әй, судың да сұрауы бар болады деп иланғандығының арқасында ы біреудің артына ғайбат айту өсек айту болмашы бір сөз үшін айты, қайты, өзі қайты, өзі қайты, өзі өзің абырой жинау деген нәрседен алыс болған өкінішке орай қазір жеңіл қарау деген нәрсе соның барлығы мен ойлаймын құдайдан безіп бара жатқан сияқтымыз иә ақыретке деген сенуден қалып бара жатқан сияқтымыз содан туындап отыр және ақыретке жеңіл қарап қол иә жеңіл қарап сосын ұят деген нәрсе кетіп барады ар намыс деген жоқ та ұят жоқ жерде не жоқ болады Иман жоқ сондықтан иман болмаған жерде жаңағы сенім болмайды ғой құдайға деген сенім болмаған жерде ол ойына келген істейді деген сөз ғой мәселе сонда өте дұрыс сол үшін қазақ халқы не дейді ұят арлы бол ұятты бол деп бекер осы бір екі сөздің өзі адамды адам деңгейінен шығарып тастайды ғой жетеді дейсіз ғой сол жетеді соның өзі бүдос қалай ойлайсың өзің жоқ шынында да өте қиын енді жалпы әлеуметтік желіде әсіресе мен мынау инстаграмда отырамын да енді жалпы өзім нәрселер саламын басқа парақшаларға кіріп қаласыз ғой енді оның үстіне жаңадегідей бір былай қарасаң толып жатыр ғой кәдімгі бір мусор болып кетті ше шынында да анау қарай алмайсың бәрі бар да одан кейін бір нәрсеге қарасаң кәдімгі былай қарап тұрсаң бір оқыған тоқыған азамат қарасаң да үлкен азамат астын қарап қарсаң шіріп жатыр да мн шірі анар сөзіңе бір қосайыншы қоса, мен мына шетелдік нелерді көремін ғой алтеке ыыы ә, ағылшынша қараймын ғой бір жаман сөз жоқ қой м ана даже қайрат әділгери досымыз айтады мына кім бар ғой м жаңағы юлдуз османованың несін астын қарасам бір жаман сөз жоқ қой бір жақсы сөйлеп жатыр дейді да hmm. біздер болсақ бірдеңе салшы иә е осының түрі ұнамайды осы неге сопақ мен баяғыдан бұрын маған кемшілігін іздейміз иәкемшілік іздейді де тек білмеймін маған жазады маған бұрын жазатын мен кәдімгі нәсім шырылдайтын да оған ше енді алдындаең иә бүйтіп жазады е сен сен ишак сен мынандай и жаңағыдай өзі бүткіл нелерін айтып шығады да сөйтімен ған шыр пыр жаңағы жауап қайтаратынмнда да алла қойсай құдайдан қорықса ей мені жаратқан алла ғой сен алланың ісіне араласпасай деген сияқты кейін мен қойдым ше ол нәрсені шынмен ше иә аллағатапсырдым алла раза болсын ол әрбір жазған адамға ақталып оның артына жауап жазып шаршайсың қазір шаршайсың ол соңына жете алмайсың уақытың кетеді иә сол үшін қазақта бір жақсы сөз бар керуен жүре береді ар жағында не дейді үтр береді дейді да сондықтан бұл адамға көп бір былай айтқанда тоқтауыңа негізі дұрыс бағытта алып жоспар құрып жүре беруіңе үлкен се негізі бұл да да бір шайтанның әрекеті ғой енді адамды сол әлеуметтік желіде болмайтын бір нәрсемен байлап қою уақытын сонымен өткізу сол арқылы сауап емес күнә жинау деген әлеуметтік желінің негізі тиімді жаққа екі нәрсе бар ғой екі нәрсе бір нәрсенің екі ұшы бар дейді ғой иә сол екі жақты жақсы жағына да пайдаланса әлеуметтік желі қайда жақсы ғой әрине Үм, да. Мысал, мен айтамын да мешіттің ішіне иманғали мешітіне екі мың адам келді дейік ал менде инстаграмда тоғыз мың адам бар Үм. мен екі мың адамға жұмасында бір рет уағыз айтасың ал тоғыз мың адамға не істейсің тамыа бере бересің да ондай жинап қойыпсыз ғой үлкен нығмет қой мысалы соның көбі атыраулық мысалы иә аллаға шүкір дұрыс дұрыс ал мен күнде күнде ақпарат беріп отыруға тырысамын күнде күнде бір қысқа кішкене кішкентайдан дұрыс дұрыс н алмайтынкрм тіпті бір минуттық қазір уағызға көшіп кеттік бір минутты уағыз қарасаңыз бір хадис айтамыз қысқаша мағынасын береміз ертең мына подкасттың өзінен мысалы біз ә. бір сағат көлемде сөйлеп отырмық қой ә. мының бәрін қарамайды адам ә. біз қарамайды, осы қарамайды. сіздердің сөздеріңізден кесіп кесіп аламыз Енді үлкен рахмет көп әңгіме жалпы әңгіме бітпейді көптеген насихаттар бар біз бәрін білеміз енді келгендеріңіз үшін алла разы болсын уақыттарыңызды бөліп ыыы ә, ердос саған да рахмет алла разы болсын уақытыңды бөліптздарыызға рахмет вообще жаңаы кім ана мынандай не шықты ғой ыыы өте керемет айтты мына имамдар туралы бар ғой қуат қабдолда деген ағамыз күшті пост салыпты жаңағы имамдар туралы да имамның біреуін оқи қайсайыншы имам деген жұмысын ерте ерте бастап ең кеш қайтатын адам дейді өйткені таң намазына барып иә yeah. құптанды да жауыап сосын mm. шығады дегендей mm. жалпы жақсы айтқан жалпы алла разы болсын жұмыстарыңыз өте қиын сәттілік mm. енді yeah, жаңағы yeah. сіз айтпақшы әр нәрсенің екі ұшы бар демекші біз енді алдымызда өнер адам отырғаннан кейін ыыы ә, музыканың ә, да жаңағы арамы бар адалы бар ә, Соң адал адалы ол, адал ол біздің өзіміздіңйесіз ғой адалын ойнап жібер сол ұстаз уағыз айт сен өлең айт дейсің ғой сен бір өлең айтып жібер өлең де уағыз ғой енді қой абайдың yeah. өзі не дейді де, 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 де бар есері бар ғой иәә йдді жақсы енді көп көп рахмет жалпы енді абай атамыз ғой иә біз бәріміз битеп қарағанда жаңағы абай атамызды неғығып қаламыз да ой абай атамыз керемет айтқан керемет айтқан деп жаңағы әндеріңіз бәрін қарасаңыз абайдың өзері рас сөздері рас қандай керемет те мысалы үшін жалпы абай атамыздың көп өлеңдерін оқып қарасаңыз кәдімгі шындыққа сондай бір қайталанбайтын өте бір кәдімгі мұхит анау бір дария сияқты да түбінее барсаң бір кәдімгі бір маржандар шыға береді ал жалпы абай атамыздың көп нәрселері жаңағы алламен байланыстырады да м өйткені жаңағы өткенде де бір мешіттің мешіттің жаңағы медресе үш этажы мешіт медресе боғылып бар бізде соның несіне ы сбор қаржы аштық сол кезде абай атамыз мен тілге тек айтып жатырмын да жалпы адам ғапыл дүние дер менікі менікі деп жүргеннің бәрі оныкі дейді алланы айтады да адам ғапыл дейді да дүниені менікі менікі дейміз ғой мынау менікі мынау менікі бірақ менікі деп жүргеннің бәрі оныкі дейді сол айтпақшы абай атамыздың өлеңдерінің ерекшелігі өміршеңдігі сондай екен да бәрін аллаға тілейді да мхм <гум> сондықтан иншалла мына жерде де жаңағы бір абай атамыздың керемет өлеңі бар өл, өлсем орным қара жер м сыз соны бір өте көп шумақ соны бір қысқартып бір төрт шумағын п берейінөлсем орным қара жер сыз болмай ма өткір тіл бір ұялшақ қыз болмай ма махаббат ғадауатпен майдандасқан қайран менің жүрегім мұз болмай ма болмай ма біреуге жай біреуге тез болмайма. асау жүрек аяғын шалыс басқан жерін тауып артқаға сөз болмай ма? Ғойла, мен бір жұмбақ адаммын оны дойла. соқтықпалы соқпақсыз жерде өстім мен жалғыз алыстым кінә Соқтық соқтықпалы соқпақсыз жерде өстім мен жалғыз алыстым кінә ғой ма ішім толған у мен өрт сыртым мен келмеске кетермен Түгіндірмей өлең шіркін өсекші жұртқа жаяр сырымды тоқтатайын айта берме өлең шіркін өсекші жұртқа жаяр сырымды тоқтатайын айта берме әйбәрекел реке керемет керемет алла разы болсын алла разы болсын келгендеріңізге рахмет осымен иә осымен аяқталды ассалаумағалейкум уаахматлшапағат пока